Оян. Ассалаум алейкум. Ояна салып хабарды қосқан көрермен, эфирде Оян таңғы хабары. Таң берекелі болсын, оянған жандар. 3 сағат бойы сіздермен біргеміз. Менің әртесім Құдайберген және Жарқынай. Иә. Құрметті көрермен, бүгін жұма. Енді менің ең сүйікті уақытым десек болады. Өткені жұмыс аптасы аяқталады. Рахаттанып тұрып жүргіземіз. Бүгін көңілді, әрі танымды эфир болады. Сондықтан құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Экраннан алыстамаңыздар. Бүгін келетін қонақтарымыздың қатары да көп, беретін пайдалы ақпараттарымыз да көп. Әрдайым ғой, иә, әрдайым біздің эфиріміз осылай өтеді. Сондықтан таң берекелі болсын дейміз. Дәл осындай көңіл күйге сіз де өзіңіздің көңіл күйіңізді көтеріп алыңыз. Оянған көрермен, бүгінгі күндеріңіз жақсы жаңалыққа толы болсын. Көңілкелеріңізді көтеріп, жақсы ниетпен бүгінгі күнді бастаңыздар. Иә, ал біз әдеттегідей кім қалай оянды екен біліп алайықшы. Бүгін барша қазақ елі отандық шоу-бизнес өкілдерінің мемлекеттік концерттерден алатын гонорарларын естіп аң-таң болып оянды. Мұндай шараларда өнерін паш ететіндер ішінде ең көп қаржылатындардың көшін Димаш Құдайберген бастап тұр. Ол 10 миллион теңге алатын көрінеді. Одан кейін жастардың жанын жаулаған Мирас Жүгінісов 5,5 миллион теңге алады деседі. Роза Рымбаеваның концерттік шарадағы еңбегі ақысы одан 500 мың теңгеге ғана аз. Тізім дәл осылай жалғаса береді. Құжатта көрсетілген ең төмен гонорар 500 мың теңге. Бұл актер Әділ Ахметке тиесілі екен. Қызмет көрсету құнын естіген әртістердің мәртебесі, беделі, орындаушылық, шеберлік әртүрлі деңгейге байланысты. Көпшіліктің мұндай ақпаратты әртүрлі қабылдағаны байқалады. Нарасысы да бар, жай шапалақ ұрғаны да бар. Иә. Негізі әрбір еңбек бағалануы тиісе, қандай көлемде қалай әрбір әнші, әрбір әртісі өзі шешетін шығар бәлкім. Әрқай жалғастырамыз спорт әлеміндегі жаңалықтар. Англия құрамасының ойыншысы Букайо Сака қайырымдылық жасап оянды. Ол өз ақшасына Түркияның Адыяман, Қархан Мармаш және Малатия қалаларында жер сілкінісінен зардап шеккен 26 жанияға көмек қолын созды. Барлығына жатын және қонақ бөлмесі, жуынатын және ас бөлмесі бар контейнерлер сатып әперген. Басында баспанасы бар әр адам өзін бақыттымын деп айта алады. Алапат бұл адамдардың керегін тартып алды. Оларға көмектесу мен үшін үлкен мәртебе дейді Сака. Футболшы небәрі 21 жаста, ол қазір Арсенал сапында бой көрсетіп жүр. Ал сен 21 жасында не істедің деген сұрақ туындайды. Спорт әлемінде әрі қарай жалғастырамыз. Қазақстандық теннисші Анна Данилина Берлин WTA 500 турнирінің ширек финалына шығып, жеңіске бір табан жақында оянды. Ол жұптық сында қытайлық Сюй Ифаньмен бірге бақ сынасты. Енді олар жартылай финалдық жолдаманы сарапқа салу үшін чехиялық дуэт Катерина Синякова мен Маркета Вандрусовамен кездеседі. Анна Данилина Қазақстанның жұптық сындағы бірінші, ал әлемнің 24-ші ракеткасы. Германиядағы біріншіліктің алғашқы матчтары әзірше ол үшін сәтті басталды. Ары қарайда тек осылай болғай. Одан бөлек ерлер арасында тағы бір теннисшіміз Александр Бублик. Бубликте ATP 500 турнирінде сүрінбей келе жатыр. Тек алға дейміз спортшыларымызға. Алдайлы қазір құрметті көрермен, алдағы 3 сағатты көретін қызықтарыңызға келетін қонақтарға қысқаша аңдатпа. Жаздың ыстығында асқазанның қамын қалай ойлау керек? Тәбет бұзылып денсаулық сыр бермес үшін қандай ас мәзірін таңдаған жөн? Маман не дейді? Күннен пайда болатын беттегі қара дақтармен күресудің жолы бар ма? Косметолог Жанна Абсеева жаздағандай бояу мен маска түрлер қолдануға болмайтынын айтады. Отбасылық құндылықты сақтап, қаймағын бұзбаудың сыры неде? Миллиондардың назарында жүрген блогерлер отбасы мен 7 ұлды дүниеге әкелген батыр ана студия төрінде сыр шерттік. Барғопиан, сізде естіңіз. Барғопиан,
Оян таң хабар, құрметті көрермен, сіздердің теледидарларыңызда. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Ұлытау ауданы оқушылар үйінің мұғалімі Қазбек Мұқанов спорттық багги көлігін құрастырды. Мұндай өнер табысқа 2 ай уақыт кеткен екен. Сағатына 50-60 шақырым жылдамдықпен жүретін, жер талғамайтын 4 дөңгелекті әртүрлі техника құралдарынан жиналған бұрылыс механизмі ВАЗ-2109 машинасының дөңгелектері квадроцикл, моторы мотоциклден алынған екен. Дыбыс сигналы мен фарлары да бар. Автордың айтуынша, багги Ұлытау тауларын аралауға таптырмас құрал дейді. Жанармайды да қажет етпейтін көрінеді. Туристер үшін де қолайлы дейді. Қазбек осылайша осы ісі арқылы өңір туризміне де үлес қосып жүр. Әрине, әрине, қандай керемет, өнер табыс. Тек қана ұстаз, мұғалім, мектепке сонымен қатар некей өнер табысы есі деп те айтуға да болады. 10 саусағынан бал тамған деген осындай жігіттерге байланысты қаратуға айтылады. Немесе жеті қырлы, бір сырлы. Әрине, әрине. Я, құрметті көрермен, осы орайда айтушы еді. Жалпы бұған да қатысты емес, жалпы таңғы уақытқа қатысты. Иә, айтшы. Мен әжем айтатын еді, таңғы асты қалдырмай ішкен адам есте сақтау қабілеті дамиды. Және таңғы ас тәңірден деп айтушы еді. Соған байланысты құрметті көрермен, әрі қарай жалғастырамыз. Балмай Тайдар бар, байланыстырып жатқан ғой өзінше. Италиялық аспаздан тартар рецептін біздің Балжан сұрап көрген еді. Бірге тамашалайық, ас дәмді болсын. Қайырлы таң, бүгін бізде қонақта Италия елінен келген Ариана шеф. Бүгін қандай тамақ жасаймыз? Сәлем, бүгін қызанақ қосылған тартар тағамын әзірлейміз. Піскен қызанақтың сөлінен дайындалатын пайдалы ерекше астың бірі. Сізге қызық болса, жіберіп алмай қарап отырыңыз. Ал онда біз бастайық. Италиялық тартар тағам үшін қызанақ, авокадо, бурат дәрімшігі, лимон, шпинат керек. Осылай қызанақтың сыртын аршып алу керек. Аспаз саласына қалай келдіңіз? My ex-husband. Күйеуім тамақ дайындағанды жақсы көретін. Аспаздықты мен жолдасымнан үйрендім. Бірге 4 мейрамхана ашып, сол жерде жұмыс істедік. Яғни 17 жасынан аспаздыққа келдім. Қызанақтың неге қабығын ғана турадыңыз? Неге ортасындағына сөлін турамадық? Италияда қызанақтың ішіндегі сары дәнегін қолданады. Турап алғаннан кейін үккішті көмегімен сөлін шығару керек. Бұл әдісті дәстүрлі италиялық брускет, күріш, пастаны пісіргенде қолдануға болады. Сіз екі мейрамхана ашқансыз. Ал неге Қазақстанды таңдадыңыз? Неге Қазақстанға келдіңіз? Маған сол қызық болып тұр. Жолдасымен ажырасқаннан кейін мейрамхананың жұмысын тоқтаттық. Қазір түрлі елге саяхаттап жүрмін. Пицца байқауында жеңімпаз атандым. Кейіннен Италияда өзім мейрамхана аштым. Бірақ басқа елдерде аспаз ретінде жұмыс істеп көрген ұнайды. Май, тұз, лимон шырынын қостық. Әр тағамның өзінің бір құпиясы бар негізінде. Ал бұл тартар тағамның құпиясы неде? Бұл астың құпиясы қызанақтың әбден қызарып піскен сулы түрін таңдау. Дәмі ұнамаған жағдайда тұз бен бал қосуға болады. Қызанақтан әзірленген бұл асты пицца, немесе нан мен күнді, жағажайды, таза ауада отырғаныңызды елестетіп жеуге кеңес беремін. Шпинатты қосқаннан кейін 2 сағатқа тұңыз қышқа қойсаңыз дәмді шығады. Сұрайын дегенім, Италияда пицца бар. Күнделікті пісіресіз бе, дайындайсыз ба? Италияда кез келген тоңазытқышты ашсаңыз, пиццаны тауып алуға болады. Ол тез дайындалатын тағам болғандықтан, италиялықтар тамақтың алдында піске басар ретінде тұтынады. Италияда қандай елге танымал тоқтаған бар пиццадан басқа? Пастаның түрі көп. Тирамису бар, көгініс қосылған менстрони, пармезан, моцарелланы айтуға болады. Қызанақтың бетіне авокадоны жағып жатырмыз? Толық жағыңыз. Я, жарайсың? Сен аспазсың, құпиясын білесің. Ал, Ариана шеф, жалпы арманыңыз қандай?
Менің арманым қай қалада жүрсемде, сол жердің мұқты аспазы атану. Осы Астанада ең әдемі мейрамхананы ашқым келеді. Тілші, әрі аспаз екенсіз. Мейрамхананы бірге ашып жұмыс істей аламыз. Рахмет. Тамаша, жарайсың. Мейрамханшы, күріштен дайындалған қытырлақ. Чипсы деп жатамыз ғой, бірақ күріштен дайындалған. Дастарханыңыздың көркін беріп, ерекше әсер қалдыратыны сөзсіз. Енді мен дәмін көрейін деп жатырмын. Қалай шықты екен? Дәмі өзгеше, барлық өнімдердің дәмін бір мезетте күшті шығады. Сізде міндетті түрде дайындайыншы. Ариана ханым, сізге көп рахмет. Грация. Сау болыңыз. Оян таң хабар құрметті көрермен эфирде Құдай берген және Жарқынай дәл қазір бір қызықты ақпаратпен бөліскіміз келіп тұр. Оян таң хабардың жалпы екінші үйіміз ғой. Дегенмен де байқап тұрсаңыздар құрметті көрермен шашылып жатыр. Дәл қазір көрсеміз. Мінекей. Менің үйім сияқты. Күнделікті менің үйім. Не үшін шашылып жатыр? Енді дәл қазір ақпарат саяхатты жақсы көретін жандарға арналады. Себебі кейде саяхатқа бірден тез-тез жиналып кетуіміз керек болады. Сондықтан біздің үйімізде осылай шашылып тұр. Ал әрі қарай не істеу керек екен бізге әріптесіміз Ғалия айтып береді. Ғалия қазір бізде эфирде. Қайырлы таң. Құрметті жолаушылар, Оян ұшағы Астана қаласының әуежайына сәтті қонды. Назарларыңызға рахмет. Қай жақтан келдің? Мальдив аралдарынан. Сонымен бүгін саяхат туралы тақырып қозғалады. Ендеше өте берсем. Не үшін шашылып тұр көрермендерге түсіндіріп өтсек? Ең бірінші онда ойыннан бастайық. Дәл қазір менде екі шабадан бар. Мынау сізге. Осы жан жақта киімдерді тез арада әдемлеп тұрып жинау керек саяхатқа. Кім тез жиналады деген ойынны. Мәссаға, таңертеңмен сіздерге ойыны басалма? Сіздерге бір минут беріледі. Нақтыла болғаншы бір сұрақ. Күйге шыққансың ғой? Жай өзіме сұрау атқан. Сонымен бастайық. Чемоданға салып алып кеткеш пе? Мені шамданына салыс келген. Жылдам тез, қалай жинау керек екенін өзіміз білеміз. Жоқ, әдемі жиналу керек. Әдемі дегенде бар. Екі, бастадық. Мен әлі ашып болмадым. Ал кеттік, кешікпейміз. Бүктеліп, әдемілеп. Бірінші, аяқ киімдерді салу керек қой бірінші. Ал, 40 секунд, тезірек. Неге бір минут та? Әдемілеп, бүктеліп. Өте әдемі салу. Мен бар бүктеліп. Сенің стилінде ғой. Мен пакетке салып қойдым. Дұрыс. А, 30 секунд қалды. Негізі, менің ойымша. Сүлгі. Қаншалықты шашылып тұрса да. Ал, тәне. А, сүлгі екен. Мальдив аралдарына бар жатқан екен. Жоқ, қонақ үйде береді ғой кейде. Бара, аяқ дау. Құдай берген. Үлгермей бара тұр. Ал, бұлақсы дайын. Бара бермей, бара. Шабаданды жаппай ақ қой. Қазір бірден салыстырайық. Жақсы. Қайдадың ашамыз ба? Шаша қалды. Мен енді, Ғалия, тез жолға шығу керек. Ұшақ күтіп тұрмайды. Үйреніп қалған соң енді. Сосын енді бәрі қызбалардың киімді білесің ғой. Барып үтіктейміз бәрі бір. Құдай бергеннің аяқ киімі мен киімі бірге жатады екен. Менікі мына жерде пакеттің ішінде. Бірақ енді сүлгімен тұрған дұрыс болмады. Пакетке салыпты үлгерген Жарқынай. Міне қараңыздар. Сапалы. Құдай берген бұл жерде сен жеңілдің. Жетсек болды ғой. Әуе жайға кім қалай жетеді? Маңызды емес сияқты менің ойымша. Бұлай сегонда, мен дәл қазір дұрыстап жинай берейін. Өзің жалпы саяхат жайында қалай жинау керек?
және қандай заттарды міндетті түрде алып келу керек. Осы ақпаратпен бөлсеңіз мен, шебер қанаттары өзіңде. Сөз өзіңде. Жалпы өзің неше минутта жиналасың? Мен екі күнде жиналамын. Соңғы екі күнде. Иә, сөз өзіңде. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Міне, жаз келді, сапар маусымы да келіп қалды. Сондықтан бүгін біз саяхатқа шыққан кезде әсіресе шетелде нені білу керек екенін талқылаймыз. Жалпы саяхаттау адам өмірін жарқын ете түсетін түрлі тәтті естеліктерге толтыратын дүние. Ол адамға қанат бітіріп, дүние танымын кеңейтеді. Психологтар осылай дейді. Көпшілігіміз жұмыс істейтіндіктен, ал кәсіптік сала шиеленіс пен стрессті тудыратындықтан саяхат психиканы нығайтып, қалпына келтіруге ресурс пен және жаңа күш-қуат жинауға мүмкіндік береді дейді. Саяхат кезінде қызықты оқиғаларды бастан кешпеу мүмкін емес. Қала тұрғындарының сапарға шығу туралы көзқарасы қандай? Сұрап білдік. Сапарға жиі шығасыз, папа? Жиі шығам. Шетелге шыққан ұнады ма? Ұнады, Турция бәрі. Бірақ Меккеге барғанға жетпейді екен. Шетелге бәріне шыққаннан, одан да Меккеге умраға барған жақсы екен деп. Жылына бір рет, екі рет, жылына үш-төрт рет. Бір жылда бір рет, екі рет. Алты айда. Жеті айда. Шығып тұрасыз, иә? Иә, сапарға шығып тұру керек пе, қалай ойлайсыз? Иә, сапарға шығып тұру керек. Басқа мемлекеттерді, өзіміздің мемлекеттерімен салыстырып, ол мемлекеттердің жақсы жері болса, осында алып келіп, жаман жері болса, тастап кету керек. Өмірдің рахатын сезіну үшін саяхаттау керек. Иә, не себепті шығу керек? Ел көру, жер көру керек. Ол не береді сонда адамға? Елімізге жаңалықтар әкелуге, бір нәрсе білмейтін нәрселерімізді біліп келуге, өзгерістер жасауға, даму үшін. Бір рахат сезімде боласың, көпшілікпен кездесіп, көпшіліктерді көріп, жиі шыққанды дұрыс қой деп өзім ойлаймын. Саяхатқа өзіңмен бірге алуды қажет ететін заттар шексіз. Соның ішінде ең маңыздысы құжаттар, ұялы телефон, қуаттағыш, күннен қорғайтын құралдар және дәрілер. Я, бұның барлығын шабаданға сыйдыру оңай емес. Сондықтан сіздерге дайындаған тиімді лайфхактарға назар аударыңыз. Көптеген саяхатшылардың қателігі өзін саяхаттайтын елдің тарихына және ережелеріне мән бермейді. Ал біздің қазақтар өзге елдің ережелерімен таныса ма, сұрап көрейік. Шетелге саяхаттағанда өзге елдің ережелерімен танысасыз ба? Иә, танысам. Германияда болдым. Германияның қандай ережелері бар екен? Жүргенде с правой стороны ходить, эскалаторда да оң жақта тұру керек, кіргенде амандасу керек, күлу керек адамдарға, сондай-сондай ережелер. Мен қазір уақытта Дубайда болдым, одан кейін Грузияда. Мысалы ашық-шашық киінуге болмайды. Сол Грузияда орысша сөйлеуге болмайтынын білдім. Енді орысша тек талар әжелер ғана сөйлей алады болды. Турцияға. Турцияның белгілі бір ережесі бар ма, қалай ойлайсыз? Мен ойымша жоқ. Таныстыңыз ба ережесімен? Жоқ. Қандай елде болдыңыз? Египетте. Египетте қандай ережесімен таныстыңыз? Қызыл ту көтерсе, жел болса, алысқа немесе мүлдем шамалуға болмайды, немесе қашықтықта белгілі. Өзге ел демекші олардың ережелерімен толырақ танысайық. Мысалы, Таиланд. Жарнамада жиі кездесетін ер азамат пен әйел адамды көрсеңіз, бұл патша мен патшайым болады. Тай халқы патшаны қатты құрметтегендіктен оны мазақтауға кез келген суретін жандыруға басуға тыйым салынады. Ал Италияда қарайтын болсаңыздар, көбіне олар бір дүкенде барған кезде, жаныңыз ашып, жем берсеңіз қателескеніңіз көрінеді. Оған қоса, жағажайда таңғы 1 мен 5 аралығында жүруге болмайды екен. Дубай метроның ішінде тамақты да, шырынды да ішуге болмайды. Егер қарсы келсеңіз, 100 дирхам төлеуіңіз керек. Мальдив аралдарында көбіне алкогольді тасымалдауға болмайды. Ал енді келесі, Араб Эмиратында көбіне алкогольді де тасуға болмайды.
Я саяхатқа дейін кенеттен қандай да бір жағдай орын алу мүмкін. Көп ұзамай қаражатты толық дерлік қайтып алуға бола ма? Туристік агент бөлісті. Қандай уақытта турист өз саяхатынан бас тарта алады? Бірінші жағдай, егерде саяхатшы ауырып қалған жағдайда болатын болса, және де ол туралы анықтамасы болатын болса. Екіншісі, қайғылы оқиғалар орын алған кезде, және де өзінің саяхатынан бас тарта алады 14 күн бұрын. 14 күннен кейін ол уже кеш болады. Достар, осымен біздің тақырып өз мәресіне жетті. Қызықты әрі пайдалы ақпарат болды деген үміттемін. Қауіпсіз әрі бақытты сапар тіледім. Ал енді қазір жарнаманы көрейік. Оян. Таң берекелі болсын, оянған көрермен сағат тілі. Жаңалықтар уақытына да келді. Біз сөз кезегін әріптесіміз Ақниетке береміз. Ақниет, қайырлы таң. Қайырлы таң, рахмет әріптестер. Барша көрермендерімізге таң нұрлы болсын. Жалпы бүгін электр самокатты тізгіндеуге қатысты жаңа заң жобасы мақұлданды. Болашақ стипендиясы 182 отандасымызға берілді. Шетел жаңалықтарынан Грузиядағы кадр тапшылығына тоқталамын. Сондай-ақ алматылық көрермендердің назарына қаланың даму жоспары туралы ақпарат ұсынамын. Сондықтан арнамыз қосулы болсын. Студияда Ақниет Балтанова. Енді электр самокатты тек 18 жасқа толған азаматтар тізгінде алады. Жүргізушіге қорғаныш шлемі мен жарық шағылыстыратын киім кию міндеттеледі. Әрі кез келген санаттағы жүргізуші куәлігі болуы тиіс. Кеше сенат тиісті заң жобасын мақұлдады. Құжатқа сәйкес электр самокат велосипедке арналған жолмен немесе жолдың оң жағымен жүреді. Жаяу жүргіншілер жолында электр самокаттың жылдамдығы сағатына 6 км-ден аспайды. Заңның орындалуы арнайы GPS арқылы тексеріледі. Алайда жеке самокаттарды әзірге бұлай бақылауға мүмкіндік жоқ. Биыл электр самокаттың қатысуымен 10 жол апаты тіркеліп, бір адам қайтыс болған еді. 11-і дене жарақатын алған екен. Полиция тарапынан оны бақылау мүмкін емес деп айтуға болады. Неге десеңіз, ондай техникалық мүмкіндік жоқ. Ал енді ол жол апаты болған жағдайда, біреуді қағып кеткен, немесе дене жарақатын алған жағдайда, біз ол жерде арнайы сараптамалар жүргіземіз. Сол сараптамалар арқылы ол самокаттың жылдамдығының қанша болғанын біз бүгінде айқындауға мүмкіндігіміз бар. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин шетелде кадр даярлау жөніндегі республикалық комиссияның отырысын өткізді. Комиссия шешімімен 182 отандасымызға болашақ стипендиясы берілді. Оның 149-ы магистратурада, 7-і докторантурада білім алады. Сондай-ақ 26 азамат әлемнің жетекші жоғары оқу орындары мен өндірістік орталықтарында тағылымдамадан өтеді. Стипендиаттардың 62% жаратылыстану техникалық бағытта, қалғаны қоғамдық гуманитарлық бағытта білім алмақ. Жиында ғалымдарға дүниежүзінің маңдай алды ғылыми орталықтарынан тағылымдамадан өту мәселесі де қарастырылып, 328 адамға грант берілді. Болашақ стипендиясына құжат қабылдау 42 айының ортасына дейін, ал ғылыми тағылымдамадан өту бағдарламасына конкурстық іріктеу қазан айының ортасына дейін жалғасады. Жалғастырайық шетел жаңалықтарымен. Грузияда кадр тапшылығы үлкен мәселеге айналды. Былтырдың өзінде құрылыс, инженерия, қызмет көрсету салаларында білікті маман тапшылығы сезіле бастаған, әсіресе ел астанасындағы жағдай күрделі. Мұндағы мамандар жазда жалақысы бірнеше есе жоғары Батумиге кетіп қалады. Арнайы сауалнамаға қатысқан компания басшыларының 59% білікті мамандардың жетіспеушілігін атап өткен. Сондықтан сарапшылар кадр тапшылығын шешу үшін мемлекет тарапынан арнайы бағдарлама қабылдануы қажет деп есептейді. Грузияда қазір шамамен 4263 тамақтану орны бар. Оларда 100 мыңдай адам жұмыс істейді. Бұл сан былай қарағанда көп болып көрінуі мүмкін. Бірақ қазір аталған салада 30 мың адам жетіспейді. Пандемияға дейін тамақтану орындары да қызметкерлер санында екі есе көп болатын.
Алматы метросын кеңейту жұмыстары қарқын алды. Қазіргі таңда барлық базары арқылы шығыс қақпасы орталығына дейін ұзындығы 25 шақырымдық жедел рельсті көлік желісі және 3 жаңа метро станциясының жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Қалқаман станциясының құрылысы 2025 жылы аяқталуы тиіс. Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевтың айтуынша, 17 жылда қала тұрғындарының саны 3 миллионға жетуі мүмкін. Сондықтан 2040 жылға дейін Алматыда 200 мектеп ашылып, 80 медициналық мекеме салынады. Сондай-ақ алматылықтардың ең үлкен проблемасы көлік кептелісі. Қаладағы көлік қозғалысын шешу үшін бірнеше көшеде айналма жол салу көзделіп отыр. Әкімдік жол сапасын жақсартуға да айрықша көңіл бөлмек, асфальт-бетон қоспасына полимерлі материалдар қосылады. Соның арқасында жолдардың сапасы мен төзімділігі артады, дейді қала әкімі. Биыл 6 шағын ауданда 25 километр жаңа жол салуды, және 200 километр орташа жөндеу жүргізуді жоспарлап отырмыз. Оның ішінде 15 магистралды жолдарда полимерлік қоспаларды пайдалануды жоспарлап отырмыз. Бұл ретте полимерлік қоспаларды пайдалану жүргізіледі. Биылғы 5 айда Алматы экономикасына 484 миллиард теңге инвестиция тартылды, 30 мыңға жуық жұмыс орны ашылды. Индустриалды аймақта 14 жаңа жоба іске қосылады. Қаланың экологиялық ахуалын жақсарту, газбен жүретін 600 автобус пен 100 троллейбусты жолға шығару арқылы шешімін таппақ. Құрметті көрермен, енді валюта бағамына зер салыңыздар. Бір ақш доллары 447,62 теңге, 1 еуроны 492,38 теңге, 1 қытай юаня 62,36 теңге, 1 рубль бағамы 5,36 теңге. Бір сағаттан соң оян жаңалықтарының екінші шығарылымында өзге де ақпараттармен бөлісемін. Құрметті көрермен, оян таңғы хабары шілде айынан бастап маусымдық демалысқа шығады. Осыған орай құғыңды біл айдары қортынды сан топтады. Сонымен өткен жылы тұтынушылардың қандай құқтары бұзылды, тілшіміз Балғынның материалынан көрейік. Қайырлытаң, сауатты көрермен, бүгін құқығыңды біл айдарын қортындыласақ. Тұтынушылардың құқықтарын бұзу туралы өтініштер жыл сайын 20%-ға өсіп отыр. Мысалы, 2022 жылы тұтынушылардың құқығы бұзылғаны жайлы 20 мың өтініш түскен. Олардың басым бөлігі көлік, медициналық және байланыс қызметтері. Бірақ бұл тіркелген сандар ғана, қолын бір сілтейтін немесе жарайды ешнәрсе етпес дегенге салатындарында қатары аз емес екен жақсы білеміз. 2022 жылғы зерттеудің қорытындысы бойынша тұтынушылардың қай саладағы қызметке көңілі толмайды. Медициналық қызметтер. Медицина қызметкерлерінің дөрекілігі, ұзын сонар кезек, сапасыз көрсетілген медициналық қызметтер, байланыс қызметтері. Абоненттік төлемді заңсыз ұлғайту, интернет қызметтерін сапасыз ұсыну, тарифтік жоспардың құнын ұлғайту, қалалық қоғамдық көліктер, тасымалдау ережелерін бұзу, персоналдың дөрекілігі, қолма-қол және қолма-қол ақшасыз есеп айырысу кезіндегі мәселе, қоғамдық тамақтандыру қызметтері, сапасыз қызмет көрсету, дөрекілік таныту, бүлінген тамақ, санитарлық гигиеналық нормаларды сақтамау. Мұндай келеңсіз жағдаймен жиі кездесіп тұратынымызды жасырмаймыз. Қала тұрғындары бүгін тұтынушы ретінде өзінің құқығын қаншалықты жақсы біледі? Тұтынушы ретінде өзіңнің қандай құқықтарыңды білесің? Жақындаған иттің тамағын қайтарып беруге болады екен, соны білдім. Если ты совершил покупку, если есть чек, то ты в течение 14 дней можешь обменять товар на возвратом покое, либо причине, если он там испорченный, либо какие-то дефекты или всякое такое. Негізі былай толыққанды білмеймін. Негізі не қандай құқықтарым бар деген. А я не знаю, комитет по защите потребителей. Буду знать. Жауабын естідіңіздер. Жақында ғана мемлекет басшысы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 6-шы отырысында тұтынушылардың құқықтарын қорғаудың жан-жақты және тиімді жүйесіне бағытталған түзетулер енгізу міндетін қойды. Енді не жоспарда бар? Тұтынушылардың шағымдарын жеңілдету, яғни 4 сатылы емес, 2 сатылы алгоритмін енгізу. Тұтынушылар құқықтарын қорғаудың базалық қағидаттарын коммуналдық, көлік, медициналық, туристік қызметтер, байланыс қызметтері және өзге де қызметтер салаларына тарату. Онлайн сауда сегментіндегі заңнамалық олқылықтардың орнын толтыру. Бұл жөнінде премьер-министрдің орынбасары сауда және интеграция министрі Серік Жұмағаринде атап өткен еді.
Тұтынушылар шағымдарының саны істің нақты жай-күйін көрсетпейтінін түсінуі керек. Себебі құқықтары мен заңды мүдделері бұзылған азаматтар мемлекеттік органдарға жүгінбейді. Бұл жүргізілген әлеуметтік зерттеулермен расталған факт. Қорыта келгенде өмірдің сапасын жақсарту үшін сіз де, мен де, біз де өз құқығымызды білуіміз қажет. Оян да құқығыңды біл. Құрметті көрермен, біз шеберханадамыз. Енді жаз келді, осы апта бастықта әдетте қауын қарбызды жақсы көретін адамдар бар, көкөністер бар, жиі тұтынамыз ғой. Бұл қаншалықты дұрыс? Жалпы жаз мезгілінде тамақтану рационы қандай болу керек? Салтанат Баудынбайқызы дұрыс тамақтану бойынша кеңесші. Осы кісімен бірге дәл қазір анықтамақ. Біз қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, Оян бағдарламасының көрермендері және жүргізушілер. Қайырлы таң, Салтанат ханым. Қандай әдемі болып тұрсыз, қош келдіңіз. Нешеде ояндыңыз? Таңғы бесте оянамын, күндегі ол менің дәстүрлі уақытым. Не үшін бұл сұрақты қойдым? Өйткені таңғы ас нешеде ішу керек деген сауал ғой. Аха, таңғы ас негізгі енді Алла Тағала бізге күн, түн деп жаратып бергеннен кейін таңғы астың уақыты таңғы 9-ға дейін ішілу керек. Таңғы 9-ға дейін. Ішілу керек, иә. 9-дан кейін оянсақ мысалы мен. Енді 9-дан кейін оянсаң да. Онда ішпей ішу керек, но кішкене мөлшерін азайту керек. Бірақ таңғы ас әдетте орыстардың мақалы бар ғой, таңғы асты өзің іш, түскі асыңды досыңмен бөліп іш, кешкі асты жауыңа бер деп. Таңғы ас нәрлі, тойымды болған дұрыс. Мен әжімде айтатын осы сөзді. Дұрыс тамақтануға қатысты айтып жатырмыз ғой, енді қауын қарбыз деп жатырмыз. Жаз мезгілінде әдетте тұтынатын сүйікті тағамдарымыздың бірі. Рационда не болу керек? Жазғы маусымда дастарханда қандай өнім болу керек? Енді жалпы мен бір нәрсеге тоқтала кетейін, көп адам диета деп жатады, дұрыс тамақтану деп шатастырып жатады. Бұл кезде диета деген ол мүлде басқа нәрсе. Ол көбінде жаңағы белгілі бір диагноздар бар, ішқұрыс аурулары бар, ожирение деп атарсыз, толық артық салмақтар бар. Сол кісілерге арналған арнайы стулдар болады. 15 түрлі стул болады. 1, 2, 3, 4 деген арнайы стул жоқ. Тамақтану режимі ол стулды аталады. Енді дұрыс тамақтану деген ол мүлде бөлек нәрсе, ол күнделікті жағдайда күнделікті өмірімізде қолдану керек. Неге олай дейміз? Себебі қазіргі таңда өзіміз білеміз, өте созылмалы аурулар көп, ісікті аурулар көп. Атамыз қазақ айтады ғой, ауру астан деп. Осы дұрыс тамақтанбау салдарынан болып жатады осының барлығы. Сол себепті. Енді сұрағыңызға келетін болсақ, жазда маусымда. Қай маусымда болмасын, адам 5 уақытты күніге режиммен тамақ ішу керек. 5 уақыт? 5 уақыт. Енді таңғы уақыт ол жаңа 9-дың кезіне дейін ішу керек. 9-ға дейін уақытта 11 уақытта тіске басады деп перекус деп жатады, иә? Ол уақытта жеңіл желпі 11-де. Сағат 11-де, иә. Жеміс жидектерді тұтынған дұрыс осы уақытта. Түскі уақытта кәнгі обед уақыты дейміз, ол уақытта бірінші, екінші тамақ деп сұйық тамақ және қою тамақ ішу керек. Түскі ас ол сол 1 мен 2-нің арасы шамалы. 1 мен 2-нің арасы, аха. Содан кейін? Және 4-тің кезінде тамақ болады. 4-те ол тіске басар тағы да. Ол уақытта уже жеміс жидек емес, немесе салаттар. Жоқ, тәттілер мүмкіндігінше шегерген дұрыс. Жоқ. Салат. Еркелеп тұрсаң. Жеміс тәттілер. Жақсы түсінікті. 4-тің кезінде творог дейміз, ірімшік, жаңағы кептірілген дұрыс. Әрине көп кезде үйден не бар, соны жейміз ғой. Кешкі ас жеңіл салаттардан және ағуыздан тұрады. Айран ішуге, ұйқы алдында ішіп жатуға болады. Олай болса, міне біздің қасымызда қаншама заттар тұр. Осыдан біз таңғы ас дайындаймыз ба? Бүгін не істейміз? Бүгінгі таңғы ас өте, мысалы бізде көп жағдайды дұрыс тамақтануды қиындатып алып жатады. Ол өте оңай, үйдегі қол жетімді тағамдармен жасауға болады. Бұл бізде жұмыртқа, ұн болғанда бұл күріш ұны. Өйткені неге күріш ұнын аламыз? Бұл жерде клетчатка дейді, жаңағы көп өнінген майлылығы 2 есе күнделікті ұннан аз. Сұйық май, сүт, қопсытқыш, өнінген жаңағы сахар заменитель дейді, қант алмастырғыш. Және әрлеу үшін бізге
жан клубника, жан купнай, және бал. Ешқанда қант көріп тұрған жоқсыздар, міне осылай дұрыс тамақтануды бастасақ болады. Енді ол үшін, бірінші бізге бір ғана жұмыртқа қажет, оны әдемі шығару үшін сарысымен ағын бөліп аламыз. Оны қалай бөлуге болады? Ол біздің жаңағы, біздің қаз дайындайды деп отырғанымыз панкейк деп аталады, таңғасқа, өте дәмді. Соны өте жаңағы күшіне дейді ол қалай айтсақ. Болу үшін, ауқымды көпіртіп, әдемі болып шығу үшін осында жағамыз. Мысалы, сіздермен қырсырлармен бөлсеге дейін, ағуызға кішкені тұз қосамызды, және оны миксерлейміз, араластырамыз. Не себепті? Көпіршітіп алу үшін, объем алу үшін, көлем алу үшін. Жалпы, жаз уақытымен басқа мезгілдердегі ас мәзірінің айырмашылығы бар ма? Болады, әрине болады. Жаз кезде көрінісе байқасаң, құдай берген жаңағы ыстық тағамдарға, тәбетіміз ашылмай тұрады, көрінісе су ішеміз, акрошка сияқты тағамдар қайтадан жаңағы. Жазғы уақытты дәруменге толы тағамдарды көп пайдаланған дұрыс. Өйткені бізде мысалы қыс, жаз, күз уақытына қарай адамның ағзасы сол уақытқа дұрыс тамақтануды жаңағы не қыламыз? Қажет етіп тұрады. Қажет етіп тұрады. Қыстың уақытына көбінде мынау сүт, мына сарысына сүт құямыз. 250 литрдай сүт құямыз. Бұл бөлме температурасына жоғарырақ болу керек бұл кішкене. Мұнда араластырамыз ба? Яп, бұның бәрі. Мына жерде қопсытқыш, чайный ложка мен міне. Бір қасық. Жарқын қайда кетті? Салфетка сіздер. Сонымен қопсытқыш. Және дәмдеуіш. Дәмдеуіш және май. Екі ас қасық пен. Сұйық май қосамыз. Сұйық майды араластырамыз. Кескілге май қоя, қарапайым, тамағында. Екі қасық сұйық май. Және осыны бір араластырып аламыз, сөйлемлейін барып, ұнымызды, күріш ұнымызды қосамыз. Мұнда миксерлейміз, е? Мұнда миксерлейміз, аға. Жалпы әшейін күрішке қарағанда осы... Ой, әшейін ұнға қарағанда күріштің қолданған кеңес береміз. Үшкені ағашылығы жоқ қой, е? Женгіл, дәнді. Және, мысалы, көп жағдайда өздеріңіз, байқап көрсеңіздер болады. Күріштің ден жасалған тағамды тұтынған кезде, кәдімгіде женгілдік, анандай, ұннан, күнделікті ұннан қарағанда женгіл жүреді бұл. Бірақ қарымыз тез ашып кетеді, е? Жоқ. Жалпы қарын тез ашып кететін кезде бірден көп жеп қоймай, жиі-жиі жеп тұрған болса. Жиі-жиі тамақтың уақыты болу керек. Асқазанды кішірейту дейді ғой, басында мысалы диета ұстаған кезде немесе дұрыс тағам тамақтану кезінде бірден көбіміздің қиналатымыз ол жаңағы тоймай тұрамыз ғой, қайта-қайта жеп. Ол уақытта бізде асқазанымызды көп адамдар созып алған, бұнан кейін мына суды дұрыс тұтынбайды. Негізі адам күніге 2 литрға жуық су ішу керек, 1,5-2 литр. Оны су ішу керек екенде бет албатты ішуге болмайды. Сағат сайын хотя бы 250 миллилитр су ішу керек. Көмесе, салқынатқан мен, біз диетаға, жалпы дұрыс тамақтануға өтіміз ауырғаннан кейін ғана келеміз ғой. Осы орайда сұрайыншы, өті ауыратын адамдар қандай тағамдарды жеу керек, олар жейтін тамақ. Енді бұл өті ауырған адамдарға жаңа мен айтып кеткенімдей, негізі өте ауырмау үшін бірінші дұрыс тағамдану, дұрыс тамақтануға көшкеніміз абзал, барлығымыздың дұрыс тамақтануға. Оған дейін көшкеніміз абзал. Салтанат ханым, осы күніне 1,5-2 литр су ішу керек деп айтып жатырсыз ғой. Кез келген сұйықтық па, әлде тек су болды? Жоқ, тек таза су ішу керек, таза су. Чай олар жатпайды. Енді бұл бізде тағамдарымызды дәстүрлі тамақтарымыз өте негізгі витаминдарға бай ғой, дәрумендерге. Мысалы, қымыз, шұбат дейміз. Таңғасқа, мысалы, біз ата-бабамызды каша деген нәрсе, ботқа деген нәрсе болмаған ғой. Сол тары, талқан беріп жатады. Осы тары, талқан тұтынған жақсы таңғасқа. Ол тойымдылық береді таңғасқа, мысалы. Қазір біз тойымды жүруге. Көрілмендерге түсіндіру өтек, тағы да
Араластырып жатырмыз, иә? Иә. Ағуыз бен, жаңағы көпіртіп алған ағуыз бен сарысына араластырылған нені қолмен араластырамыз. Уже миксермен емес, қолмен араластырамыз. Иә, сонда көпіртіліп қоса берейік. Жеңіл, тез пісетін сияқты енді. Иә, өте тез піседі. Жалпы енді дұрыс тамақтанатын адамдарға сылтау жоқ сияқты, қазір Google-да ашасың, YouTube-да ашасың, қазір интернет желісінде барлық осы дұрыс тамақтану жайлы. Кішкене қыр-сырын біліп алса болды, өте оңай. Иә, басында кішкене қиналсаңыз да, асқазаныңыз ойбай деп дабыл қақса да, кішкене шыдаңызшы, бір жарты жыл осыны әдетке айналдырсаңыз, ең бастысы сіздің өтіңіз ауырмайды, содан кейін сіздің бетіңіз сұлу болып жүреді, әртүрлі нәрселер шыға бермейді бетіңізге. Енді бәріміз сұлу болғымыз келеді, әрине жаңағы өтіміздің көбінесе өтін алдырып тастап жатады. Ол деген өте дұрыс емес, себебі бауырға ауыртпашылық түседі. Сонда осындай таңғы мен білетін соңғы кезде іздеп жүрген ақпараттар. Енді мынауымыз біздің дайын сместейді қоспамыз. Ақырындап мына қызып тұрған табаға онсыз мына көрсіздер, ешқандай қан қосылған жоқ, және кішкене ғана май қосықты табамызға бүйтіп құямыз. Әдемі. Таңғы асқа балаларды өте сүйіп жейді. Панкейк. Панкейк дейміз, иә. Панкейктің бір қызық жері, өзіңіз айтқандай, аса қатты қант қоспаса да дегенмен де дәмді болып шығады. Өте дәмді, қазір құлпынаймен және бауымен үстіне салмасы дейді, сол сияқты құйып әрлейміз. Иә, бау жоғын орын басып кетеді. Не байқау керек, мен сізге кедергі жасамайын. Үстінде нелер пайда болады, көпіршіктер, сол уақытта уже ауыстыра беру, басқа келесі қаншама тұру керек? Бір минут, екі минут аралығы, байқаймыз өз бүйтіп басын көтеріп көруге болады. Жабыс қалмау керек қой бастысы. Қандай әдемі. Енді түсіндім, осы панкейктің де мен де осындай түрлерін көремін де, ісіп, күшті болып тұрады ғой. Соны қалай жасайды десем? Сыры жаңағы ағуыз бен сарысын бөліп алып, көпіршітіп, содан кейін ең соңында миксермен емес, қолмен араластырып жүреді. Байқадыңыз ба? Инстапанкейк деп айтайын ба? Иә, инстапанкейк десең. Инстаграмда таңғы астар тұрады ғой. Соның бір біз жасайтын панкейкке қарағанда өзгешелігі болып тұрады да. Мынау дәл сол екен. Бүгін мен қыр-сырымен бөлісіп жатырмыз. Енді мен көп жағдайда дұрыс тамақтануды жаз уақытында қолымнан келгенше балаларымды ауылдық жерге жіберіп, жаңағы сүт ішкізіп, өзіміздің апамыз, мысалы талқан, тары деп балаларымның апасы көп жағдайда беріп жатады. Мәссаған сонда айналдырған бір екі минуттың көлемінде дайын болды ма? Мұны, иә. Мәссаған. Тез, оны қиындататын ешқандай не жоқ. Қандай көлемде қалай салып жатқан көріп алыңыздар, құрметті көрермен. Бастысы осы сияқты. Мен сияқты икемі жоқ. Достарым, жолдастарым бар да. Жан-жан бүлдіріп деген секілді. Осылай. Мені дайын болып қалды. Қандай әдем ісіп, күшті болып шыға келді. Өзіңіз айттыңыз ғой, Салтанат ханым, осы жазғы маусымда міндетті түрде балаларымызды көбіне ауылға жібереміз. Ол жақта енді ағарған өнімдерінің ішіне ішеді, тұтынады деген секілді. Бұған шалықты дұрыс және қанша көлемде болған болу керек? Енді атамыз қазақ, енді ол заманда енді ісік ауыр болып жатса да ондай медицина дамымаған білмеген, бірақ өте дәруменге толы екенін білеміз. Мысалы қымыз, шұбат, қуат деген болады, ол ешкінің сүтінен ашылып жасалған шұбат сияқты, қуат дейді. Соны ішіп, ол кәдімгі тағам, ол сусын емес негізі, қазіргі тағам. Бүгінгі түскі уақытта мүмкіндігінше не ішу керек? Қойдың сорпасынан жасалған первый дейді ғой, сұйық тамақ ішу керек. Осы құдайға берген сұраған сұрақ сияқты тағы бір нәрсе бар, иә? Менде, сенде қай көлемде жеу керек дедің ғой. Жаздың кезінде біз көбінесе қарбыз жеп бастаймыз. Мен өзім білетін ақпаратқа қарағанда қарбыз бүйректі тазалайды дейді де. Біз деген жаңағы судың орнына да қарбыз жеп, қарбыз жеп. Дұрыс па? Шынымен де бүйректі тазалай ма? Тазалайды. Әрине, оны бекер айтылмайды, ол ақпарат бекер берілмейді. Солай болғандықтан ол солай жазылады. Оның жаңағы көбірек
көбірек жей беруге болады, иә? Иә, көбірек жеуге болады, бірақ көбірек жеу керек екен. Осы бірақ қой, ең маңыздысы. Иә, ең маңыздысы осы бірақ. Бірақ енді көбірек жеуге әркім әртүрлі керек екенде, басқа тамақтарды жемей қоймай, міндетті түрде түскі аста ыстық тамақ болу керек бізде. Ыстық тамақ болу керек. Үнінген ол көкеністі жатар алына қарбызды көбінде біз кешкісін алып түнде жеп алып жатамыз. Сонымен таңертен өте ісік денеміз, бетіміз ісініп тұрады. Өйткені ол қарбыздың өзі 90% судан тұрады ғой, иә? Ал бізде бүйрегіміз жаңағы сағат 4-5-тен кейін түнгі ұйқыға дайындалады. Жаңағы қалай айтсақ, суды сіңірмейді дұрыс. Ағза уже ағзаға жайылады. Жалпы әдетке айналдыру керек қой. Жатар орынға бір 4 сағат, 3 сағат қалған кезде тамақ жемеуге тырысу керек. Емес жегетті түскі уақытқа дейін жеу керек. Қазір мен мына салмақ үшін күнде сынып келеді десем, сөйтсем қару жеткенсің. Я сонымен түсінікті болған сияқты. Мына жақта бізде бал бар, иә? Иә. Балменен құлпынаймен құлпынай бар, оны қалай қосамыз, қалай араластырамыз? Мінекей, мына пісіп жатқанша біз дайында жүрік. Просто мына ерге бұл жай ғана мына үстіне дәмді қып жеу үшін құлпынайды саламыз. Оны да араластырады екенбіз ғой, иә? Немесе әшін қойып қоюға да болады ма? Мысалы көбінде варенье қосып жеп жатады ғой бізде. Бұл дұрыс тамақтану енді ол жерде біз қантты мүмкіндігінше рационымыздан алып тастаған дұрыс. Қант деген ол әлгі айтып жатады ғой, наркотик деп жатады. Енді иә, әрине қант қымбат дейсіз. Зиян адам ағзасына. Қымбаттылығы да бар. Міне мынаның үстіне кәдімгі балмен бірге араластырады екенбіз ғой. Иә, балды қосамыз. Ондай да бар екен. Мен былай жаға салғанын көргенмін, солай жасаймыз ба десем, біз қалай жасайды екенбіз. Әдемі болады, өте дәмді жегенде. Салтанат ханым, өзіңіз айтыңызшы, дұрыс тамақтану бойынша кеңесші ретінде таңғы ас қандай болу керек? Өзіңіз бүгін келер алдында осы студияға келер алдында қандай таңғы ас іштіңіз? Таңғы асымды осы жерден ішейін деп тұрмын сіздермен бірге. Негізі қандай кеңес бересіз? Таңғы ас өте дәмді, дәрумендерге толы болу керек. Жаңағы бізде мысалы мен еті панкейк пісіріп жатқанның жанының өзінде де мен сіздердің қасына салмасы ретінде құлпынай қосып беріп отырмын. Дәмді әрі пайдалы дейсіз ғой, табиғи өнімдер пайдаланылады, қосылады. Сонымен миксермен қалай араластыру керек? Мен сияқты адамдарға барлығын қадам қадаммен түсіндіріп берсеңіз. Үйренгеніңіз жақсы. Иә, түбінде кішкене қалып кетті, соны мен пісіріп қоя берейін деп. Сіздер қазір бір әрлеп мына жерде бұны тосап ретін емес, жалпы іше беруге де болады. Ішкенге бұл қоюырақ болады, қазір жеп көресіздер. Сонымен қалай араластырамыз, қалай қосамыз? Өзіңіз соңына дейін жерде бал қостық, құлпынаймен балдың қоспасы, иә? Мұны просто үстіне немесе бір кесеге салып, мынандай осы кесеге салып қойсақ та болады. Қасына салып, матырып, қасымен жағдайды немесе... Иә, бір тосап сияқты бөлек тұрса да болады ғой, иә? Қосып жеуге болады. Әдемі болып шыға келді. Жеген адамға да өте әдемі. Сіздерге таңғы асын. Құрметті көрермен, қалай айтушы еді? Панкейк, иә? Панкейк, құрметті көрермен. Дәмді әрі пайдалы ас, жұмыртқа қостық тағы бір айтып, қайталап айтып өтейікші, Салтанат ханым. Жұмыртқа, жаңағы күріш ұны, кішкене сұйық май қостық, дәмде үш дәна сахар заменитель дейді, қант алмастырғыш, сүт, болды тұз. Күріштің ұнын көріп тұрмын. Иә, күріштің ұны. Және үстіне, құрметті көрермен, мінекей құлпынаймен балды араластырып, үстіне дәмді болсын деп араластырып қойдық. Мінекей таңғы ас дәмді болсын, құрметті көрермен, мінекей осылай пайдалансаңыздар, дайындасаңыздар болады. Біздің 10-15 минут қана уақытымыз кетті барлығын дайындауға, иә? Тез, әрі жылдам, әрі пайдалы ас болсын. Салтанат Баудынбайқызы дұрыс тамақтану бойынша кеңесші бүгін бізде
қонақта болды. Құрметті көрермен, Салтанат ханым, рахмет келгеніңізге. Қазір бірге ас ішеміз, таңғы асты. Кетіп қалмаңыз. Я, құрметті көрермен, Салтанат ханым, жалпы таңғы ас ішу дұрыс тамақтану дейді ғой, ДТ деп айтып жатады ғой. Дұрыс тамақтану жайында керемет кеңестер айтты. Рахмет, пайдаланыңыздар. Ал дәл қазір, құрметті көрермен, хабар телеарнасында кішігірім ғана жарнама, әрі қарай оян таңғы хабары жалғасады. Оян. Құрметті көрермен, Оян таңғы хабарының студиясына ерекше қонақтар шақырғымыз келіп тұр. Көп балалы отбасы Ерлан Арынов пен Ләйла Ержанова бүгін бізде қонақта. Келіңіздер. Және балалары Ілияс, Нияз, Мирас, Азиз, Әлен, Рамиз, Асантай. Мәссаған қандай әдем көріңіз. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Ал жігіттер қауымына. Ассалаумағалейкум. Бәрі жігіттер болсын. Жайғасып отырыңдар. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Ерекше қонақтар, құрметті көрермен, көп балалы отбасы, жеті баласы бар. Бүгін бізде енді студиямызда алтауы бар, бірі сыртта оқуда, иә? Иә. Сонымен басынан бастайықшы. Жеті бала. Жеті бала. Таңғы уақытта ояну, жиналу қиын болған жоқ па? Бір-біріне ұқсас футболкалар табу қиынға соққан жоқ па? Қиыншылық көп болған жоқ. Үйренген балалар ғой бәрі. Фотосессия бірнеше рет болды, сонда бір тұрсамыз да, киімдері бір-біріне ұқсайтындай. Сол уже дрессированный деп айтады, орысша айтқанда. Сол енді. Кім ұйқыға құмар? Бәрі. Менен бастап. Мен де сондаймын. Жанұямызбен ұйқыны жақсы көреміз сіз ғой. Сонда да таңертең оянып келгендеріңізге көп рахмет сіздерге. Шынымен де үлгісіздер, қандай әдемі көрініс. Әрбір әйел адам армандайтындай, әрбір ер адам армандайтындай. Әсіресе ер адамдар қауымы ұл туылса екен дейсіз, арманыңыз жақсы шығар деп ойлаймын. Енді көрермендермен өздеріңізбен таныстырып өтейікші. Қалай таныстыңыздар? Ләйла ханым, Ерлан мырза, қалай танысыңыздар, таныстық қалай болды? Сол мезеттен бастап айтайықшы. Ол кезде біз Алматыда істеп жүргенбіз. Қаржы министрлігінде, ол кезде жаспыз ғой. Неше жылда? 95, иә? 97, 98. 95. 95-те практикаға келген біздің. Мен бірінші практикаға барған. Практикаға келген, сол кезде көріп қалғанда. Служебный роман болып, сосын. Сосын оқуын бітіріп, біздің комитетқа келген, ол кезде комитет по использованию иностранного капитала деп аталатын. Соған келіп, сосын біз 97 жылы мен көштім осы Астанаға, көшірген кезде. Сосын 98-де Лейла келді, бір департаментті істеп жүргенбіз. Содан бері артынан қалмай қойды, үйренуге. Барлық жігіттер осылай айтатын негізі. Иә, Ләйла ханым, енді көп балалы ана ретінде айтыңызшы, қиын емес пе? Енді қиын болады ғой әрине. Жаңа қиын кездерде қалай осылай шықтыңыз? Иә, мен білетінім сіздің тағда өнеріңіз бар, өзіңіз даму, иә, өз-өзіңіз даму бағытында да өте белсенді. Сіз осының бәрін қалай үйлестіріп жүрсіз? Ну, вообще бірінші бала туған кезде кішкене қиын болады ғой әрбір анаға. Ол бірінші опыт дегендей. Сосын екінші бала дүниеге келген кезде одан да кішкене қиын болған екен екі баламен. Сосын уже үшінші бала келген кезде сезілмеді ме? Иә, уже орысша айтады ғой, где двое там трое, где трое там четверо, где четверо. Сосын уже білінбей қалады. Бір-бірмен ойнап, иә? Бір-бірмен ойнап, маған көмектесіп. Сосын осы кісі маған көп көмектесіп жүрді. И қазір мен даже кейде қараймын, өзім түсінбеймін, қалай мен осы балаларды бәрін дүниеге әкелдім. Қалай асырадым? Әсіресе кішкентай кезінде 4-5 жасқа шейін қатты қиын болады деп сөзге түсінгенше дейді ғой. Жалпы енді бір-бірінен қатарлатып артынан ұл туған кезде жаңа көмекшіңіз болды ма? Болды, конечно, әрине. Бір кездері вообще екі көмекші болғанда, когда балалар үлкеніміз, например, 8-де, 9-да, кішкентайларымыз 5-ші
баламыз. Бір жаста ма, сол кезде, конечно, көмекші, екі көмекші даже болған. Вот. Поэтому маған кішкене, онша қиын болған жоқ. Енді осы кісі бәрі маған организовывался. Я ерекше жаңа рахмет айтуға болады. Ерлан мырза, роддомға барлығына бардыңыз ба? Иә, барлығына бардым. Иә. ДНК-ны өткізіп. Әзіліңіз әдемі екен. Ол баста танысқан кезде үйленер алдында бір ақылдасу, кеңесу болды ма? Мен көп балалы отбасына қалаймын деген секілді әңгімелер болды ма? Иә. Мен ойлағам, енді 3 баладан кем болмайды. Лиламен сөйлескенде үйленсек 4 бала. 4 бала дейді маған. Солай ойладым. Менде біздерде 4 бала. Мен ойланып қалдым, үйленбей, үйленейін бе, үйленбейін бе. Сөйтсек көзіңді ашып жұмсап 7-еу десеңші. 7-еу болып тұрсың енді. 4-еуден кейін тоқтай алмай қалғансыздар ғой. Енді балаларыңыз есімдеріне қатысты. Жалпы мен ағайын туыстарым бар. Бір баласын шақыру үшін қалған 3 баласының атын айтады. Бақош жоқ, Баука жоқ, Алтынай. Наука, Наука деп. Келші деген секілді, сонда шатасы бола ма сіздер? Бізде ол оңай. Біз атын айтпаймыз, аттарын өзіміз білмейміз оларды. Бірінші, екінші, үшінші дейміз. Номер 1, номер 2. Инстаграмда сторис, рил шығарам ғой, сонда постоянно. Номер 7, номер сондай, бірінші жазамын. Сосын кейде футболшылар сияқты ма? Иә, сонда кейбіреу кісілер жазады, аттарын жазбайсыздар деп, білмейміз деп жазамыз. Сіз енді өзіңіздің футбол командаңыз болыпты ғой. Жалпы балаларыңызбен, ұлдарыңызбен бір сүйікті спорт түрі ме, немесе бір демалыс түрі ме бар ма? Не істейсіздер ұлдарыңызбен қосылып, әсіресе сіз әкесі болып? Иә. Біздің енді спорт, бұлар енді ер бала болғаннан кейін кішкене ана фитнес дей ма, денелерін шынықтырғатын. Бұлар енді качалка дейді ғой, качалка. Оларға әдейі тренажерный зал жасап қойды, үйде комнатты бөліп, соған тренажер жасап. Енді бұлар өсіп жатқаннан кейін ауыр нәрсені көрсетуге болмайды ғой, көрсетуге рұқсат беруге болмайды. Сол енді басқа комплекс әдейі жазамыз өзіміз. Сол сөйтіп шынықтырып өздері. Сосын акробатикаға барады, акробатикаға барып жүр. Сосын жыл сайын біз жазда жүзуге, бәрі білет жүзуді, жүзуге барады бір екі ай каникул кезінде. Бәрекелді, әдемі. Бұрын 3 жыл немен таэквондоға барып жүрді. Ләйлә хан, өзіңіз жайында бимен айналысасыз, волейболдан жарыста жүргеніңізді көрдім, құтты болсын. Рахмет. Ән айтасыз. Иә. Ауыл менен қала. Кіші менен дала. Кіші менен дала. Иә, құрметті көрермен, туған күнінде арнап ән шырқаған ғой, соны бізде қостап айтып жатырмыз. Уақыт қайдан қалай тауып отырасыз? Осы жайында айтшы, мұның барлығына. Сондай сұрақ. Оның үстіне жетіп алады. Иә, көп. Оның үстіне күйеуіңіз бар. Иә. Қанша көмекші болды дегенмен, өзіңіз қадағалап отырмасаңыз да жүрегіңіз тыныш болмайды шығар, иә? Иә, иә. Вообще менен сұрайды, суткада, менің суткамда, наверное, 48 сағат бар шығар. Мен соны өзім түсінбеймін, қалай уақытын, қайдан аламын. Конечно, последний кездері кішкене ұйқым аз болып жатыр да, бірақ сол немен, сондай көп нелермен айналсам ғой, и содан көп энергия аламын. Өзім білмеймін үшін. Иә, ел адамда энергия болса, бәріне уақыты жетіп, жарқырап, иә, жан жағындағы бәрі көмектесіп. Иә, сосын еще бір құпия бар. Ол құпия емес вообще. Ана балалар бақыт болу үшін ата-аналары оларға онша көп не должны лезть слишком. Жеке өмірде қаптамас болу керек дейсіз ғой. И біз оларға кішкене анандай свобода береміз. И сонда олар бақытты болады. И еркіншілік. Да. Я жеті бала екен де бәрінің өміріне я жаңа араласып деген ондай жоқ. Бәріне еркіндік бересіздер. Әсіресе інілері ағаларынан көрген қайталайды, сіздерден көрген қайталайды. Оңай дейсіз ғой, жеті бала. Иә, оңай. Бірін-бірін өздері бағасы. Расымен бақытты ма? Өздеріне сұрап білейік дәл қазір. Қасан айтын. Расымен осы кісілердің балалары ма десе? Сен нешінші баласың? Үшінші. Третий. Үшінші баласың, иә? Жасы нешеде? Есімің? Стекло. Зовут, сколько лет? Орыс тілінде сөйлей бер. Зодиас, мен 17 лет. 17 десің, иә? Мектеп бітірген осы ұлыңыз ба? Жақында? Мама, папа.
енді келесі жылда бітіреді. А, келесі жылы бітіреді екен, е? 12 сынып біздерде. Диас есің, е? Сен есің? Нияз. Нияз. Али. Азиз. Азиз. Громко говори. Мирас. Мирас. Ага. Сен есің? Ильяс. Ильяс. Есімдерің қою. Қалай жүзеге асты? Яғни бізде негізі көп балалы отбасыларда Бауыржан, Бақытжан деген секілді бір-біріне ұқсас есімдер көп қой. Бір-біріне ұқсамайды екен ұлдарыңыздың есімдері. Кім қойды? Қалай таңдадыңыздар? Біз екеуміз қойамыз, ақылдасамыз. Уже жақындап келгенде біз ойланамыз, қандай ат қоямыз, кішкене қысқа болсын деп. Оңай жазылсын, оңай айтуға болатын, орысша, қазақша да, ағылшынша да қалай болады деп сөйтіп. Яшымен де шетелге оқуға барған кезде де ыңғайлы болатындай. Лейла ханым, қай ұлыңыздың атын өзіңіз қойдыңыз? Әйел адамға негізі кезек жетпей жатады ғой, бірақ бір сіздікі бір жетінші бала сияқты, жетінші баланың атын өзің қойдыңыз. Бәрі балалардың аттарымыз екеуміз қойғанбыз. Екеуміз бірге ақылдасасыз, бірақ тек қана сіз қойған ат бар ма? Ондай жоқ па, мамыды? Бірге ақылдасыз. Сосын біз таңдаймыз ғой, сосын екі атамызға айтып, әжелерімізге айтып, олар рұқсат, нормально, все жақсы, сондай жақсы ат деп. А так біз өздеріміз таңдаймыз. Лейла ханым, енді әйел ретінде сұрайыншы, жеті ұлды көріп тұрмын. Бұл жеті ұл қалай келді? Мүмкін қыз күтіп тудыңыз ба? Қыз күтіп жатырсыздар ма? Жалпы тағы да 8-ші, 9-ші, 10-ға жеткіземіз бе? Жеті ұл. 2 жылдан кейін тағы да шақыратымыз деген. Вообще, жоспарладыңыз ба балаларды? Бірінші балаларымызды, төрт баламызды онша бұлай болды, вообще қуанып жүрдік, конечно. Бәрі балаларға қуанып жүрдік, конечно. Ала берді деп. Алтыншы баламыз бен жетінші кішкене, планирование дейді ғой, да. Врачтармен ақылдасып, 4-5 методы, какие-то календаря, да, соған. И когда все 4 накладываются, просто не беременела сейчас. Сосын біз ойладық, ол құдайдың несі сонда. Әрине, құдайдың бұйрығы. Енді сізде 7 қыз келеді осы, олдар өзімен бірге 7 қызды алып келеді, құдай қаласа, аман болсын. Мен вообще, знаете, кейде бұлай өзімен өзім ойлап жүргенде ойлаймын, осы құдай саған көп рахмет, неге сондай бақыт сен маған бердің. Неге мен, даже қазір жылағым келіп, неге вот, я сама не понимаю, за что такое счастье, вот, 7 детей, 7 сыновей, 7 продолжателей. Мен кеше ғана бір рилс шығардым, біздің науқысының ата туралы, ол соғысқа кетіп, жоғалып кетті. Әлінгі үшін білмейміз, ешқандай хабар жоқ. Атамыздың тұяғы осы Ерлан Мырза ғана ғой, е? Жоқ, Ерланның папасы біздің атамыз, и он кісінің 3 бала бар, Ерлан үлкен. Бүгінде мінеке қанатын кеңге жайған өсі өркен деген отбасыға айналып отырсыздар. Дәл қазір мен Мирастан сұрағым келіп тұр, балаңыздан. 7 бала ғой үйде. Қиын емес па балалармен кезекке тұрасыздар ма ваннаға? Нешінші болып кіресің? Үйде қанша жуынатын орын бар? Иә. Хватает места в ванне, скажи. Очередь есть? Сложно? Да, вроде нет. Вы не ругайтесь с братьями? Иногда так бывает, а так вообще обычно не ругаемся. Я хочу первым зайти, деген сияқты әңгімелер болмай ма? Да, нет. Немесе, менің киімді киіп кеттің, деген сияқты. Мою одежду забрал, почему, деген сияқты әңгімелер болмай ма? Нет, такого. Болмай ма ондай? Барлығын қамтамасыз етіп қойдық дейсіз ғой. Иә, иә. Енді сіздермен ойнайын ақшы дәл қазір. Екеуіңізді ортаға шақырамыз, балаларыңызбен. Кәнеке, менің орныма келіп жайғассаңыздар болады. Иә, балаларыңыздың артыңызда, екі балаңызды алып алыңыз. Сіздер отыра берсеңіздер болады. Ойынның шарты бойынша, неке, балаларыңызды ортаға, орындықтардың ортасына келіп, біртіндеп қойып қойсаңыз болады. Сен мына жаққа тұрсаң болады. Аха, келіңіз, ортаға тұрыңыз. Бізде арнайы құрылғы бар, кәнеке, бізге беріп жүрсе. Неке, артында тұрған. Әрқайсыңызға, неке, жұмсақ ойыншық. Неке, жұмсақ ойыншық. Және мен дәл қазір балаларыңызға қатысты сұрақ қоямын. Кім осы сауалға, сауалдың жауабына лайық? Соны басынан ұрсаңыздар болады артынан тұрып, е? Тек қана біреу емес, бірнеше болса да ұра берсеңіздер болады, е? Біртіндеп. Сонымен, кім бұзық?
Кім тәттіні көп жейді? Мәссаған. Кім телефонда көп отырады? Мәссаған, барлығы ма? Мына отырмайды, мына айпадта отырады. Кім үйді шашып тастайды? Мәссаған. Кім еріншек? Еріншек, өздеріңіз істерсеңіз болады негізі осы кезде. Мынау. А, бізде де ұруға болады? А, жоқ, мен не ленивый емеспін. Жоқ, біздер ондай емеспіз. Иә. Ата-анасына кім көп көмектеседі? Жәрдем беретін ұлыңыз? Бәрі. Ой, жарайсыңдар. Мәссаған, бәрі? Иә, бәрі. Сонымен кім ашуланса? И, мынау, и мынау. Кім көп сөйлейді? Кішкентай балаңыз барлығына лайық болып тұрған сияқты. Кім көп ұйықтайды? Мәссаған, бәрі жақ көп ұйықтайды. Кішкентайлар бұзық, үлкендер. Әрине бұзық, тошай, мынау кісі көп ұйықтайды. Төртінші балаңыз кім? Жатастырмайсыздар ма не? Жоқ. Сонымен ең соңғысы, кім ең сүйікті бала? Барлығы шықсаңыздар болады, Мәссаған. Керемет, керемет. Сонымен үйді көп шашасыз деген сұраққа байланысты барлығын ұрып шықтыңыз ғой, барлығын дері. Кім жинайды оның барлығын? Өздері жинайды. А, үйретіп қойғансыздар ғой. Мәссаған. Енді осынша ұл балаға, иә, тамақ мәзірде өзгеше шығар. Иә. Соны сұрағым келді. Еттерден. Аспазшы бар ма үйде? Аспаз бар ма? Көмекшім бар, иә. Бір жасағанда қанша табақ жасайсыздар? Мысалы, көп па, бір қазан, екі қазан? Иә, біздерде постоянно бірнеше гарнир болады. Әрқайсының өзінің бір талғамы бар шығар. Анау ананы жесе, мынау мынаны жемейді. Сосын біздің кухняма. Үш түрлі, төрт түрлі болады. Кухнямызда анандай круглый стол. Иә, тұрады, айналдырып жейдересіздер, иә? Мәссаған. Сонда әдей жасап қойды, 12 адам сиятын стол үлкен. Мәссаған. Сөйтіп өздері таңдайды қандай тамақ. Құдай қаласа 24 боласыздар, одан кейін бересіздер. Ләйлә ханым, осы үлкен ұлыңыз инстаграмнан көріп отырмын, оқу аяқтады ғой жақында. Мектеп бітіру кешіне бардыңыз. Екінші ұлымыз. Одан оқып жүрген балаңыз бар. Иә, иә. Тәтесі деп шатастырған кездер болды ма? Не. Болды ма? Ондай жағдайлар? Иә, болды, болды, иә. Үлкен тәтесі, әпкесі. Иә, иә. Әпкесі. Ана неде көп кісілер жазып жатыр, біз ойладық ол үлкен әпкесі деп. Жазады солай. Енді олай болса... Үлкен қызы деп маған айтады. Иә, мен ұлына кісінің үлкен қызым. Лейла ханым, енді сымбаттылығыңыздың құпиясымен бөлістеңіз. Сымбатыңызды қалай сақтайсыз осынша баладан кейін? Құпия жоқ, просто спортпен көп айналысамын. Өз-өзімді былай позитиве ұстаймын өзімді. Постоянно бірдеңкені тауып, немен новый что-то все время изучаю. Сөйтіп аз ұйықтаймын. Что там еще? Қандай вообще ондай? Менің ойымша енді әрине сіздің әдемі әйелдің энергиясы. Акробатикаға ана сол би, ол акробатика на пилоне воздушно, ол вообще мықты несі би сондай. Это спортивный танец дейді ғой. Көрермендеріңізге де аналарымызға да бір лайфхак болсын, кеңес болсын деп сұрап жатқанымыз ғой. Ана жақсы, ең жақсы ұнайтын нәрсемен айналысу керек. Сонда әсіресе, иә, осынша баламенен қалай арықтап кеткенін өзің де білмейсің дейді ғой. Бір бала бір кемпірді өлтіріпті деген сияқты. Иә, қандай энергия оның барлығы, энергия сыртқа шыққан сайын қайтып келеді. Әсіресе осы орайда мен Ерлан мырзаға үлкен рахметімді айтып жатырмын. Айтқым келеді, себебі ер адам ретінде, нағыз ер адам ретінде өзінің әйелін құлпыртып, осынша жеті баланың жағдайын жасап, өзі де қандай энергиясы толған нағыз ер азаматты мен көріп отырмын. Бақыт тілеймін жанұяларыңызға, көбейе беріңіздер, 24 болыңыздар, жаңа ұрпағыңыз осылай жалғаса берсін, саналы ұрпақ бола берсін деп тілеймін. Сіздерге рахмет, Оян таң хабарына келгендеріңізге. Үлгісіздер, өнегесіздер. Ләйлә Ержанова, Ерлан Арынов көп балалы отбасы бүгін бізде қонақта болды. Және балалары Ілияс, Нияз, Мирас, Әзиз, Әлен, Рамиз, Асантай. Асатай. Асантай, Асатай. Рахмет келгендеріңізге. Өсіп өніңіздер.
Бізді қуантып, мінекі көрімендерімізге де бір мотивация берген сындысыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін. Алдайл ғазыр қабар телеарнасында Оян таң қабарында кіші керім ғана жарнама әрі қарай үзістенген жалғастырамыз. Оян. Таң берекелі болсын, оянған көрермен. Жаңалықтар уақыты да келіп қалды. Әлемдегі Қазақстандағы жаңалықтарды айту үшін біз сөзгедегін әріптесіміз Ақниетке береміз. Рахмет, әріптестер, рахмет Жарқынай. Барша көрермендерімізге жұма таңы жағымды жаңалықтарға толы болсын. Елдегі және жаһандағы өзекті ақпараттар әдеттегідей Оянда арнамыздан алыстамаңыздар. Эфир тізгінінде Ақниет Балтанова. Өзбекстандық инвесторлар Түркістан облысында жеңіл өнеркәсіп саласын дамытуға ниетті. Көрші елдің кәсіпкерлері тері өңдеп, былғары өндірісін өркендетуді көздейді. Осы мақсатпен 50-ден аса өзбекстандық кәсіпкер аймаққа арнайы келді. Екі ел арасындағы кәсіпкерлік байланысты нығайту мақсатында келіссөздер жасалды. Тараптар екіжақты серіктестік құру, текстиль өндірісін дамыту және дайын өнімді экспортқа шығаруға қатысты мәселелерді талқылады. Өзбекстанда жіп өндіру, киім тігу, тоқыма саласы да жақсы дамыған, сондықтан ортақ өнеркәсіптің қос тарапқа берері мол. Түркістан облысына келген көрші елдің кәсіпкерлеріне мемлекеттен қолдау көп, инвесторларға индустриалды аймақтан жерде ғимаратта қарастырылған. Алайда оларға қойылатын талап та бар, инвестициялық жобаның құны 50 миллион теңгеден кем болмауы тиіс. Енді алдын ала ақпаратымыз бойынша қазір 3 жоба деген ақпаратымыз бар. Енді қазір әлі толық нақты шешілген жоқ. Әрине, біздің тараптағы бизнестер және ол жақтың бизнес өкілдерімен қазір келіссөздер жүргізіп жатыр. Содан кейін нақты анық қанығы білінеді. Одан бөлек жаңа біздің аудандардан келген кәсіпкерлермен Өзбекстанның кәсіпкерлерінің қазір арасында өзара жаңағы келіссөздер жүргізілді. Алдағы уақытта сол жобаларды бірлесіп атқаратын боламыз. Бұл енді жобалардың басым бөлшілігі жеңіл өнеркәсіп пен тері саласын дамытуға бағытталған. Екі елдің өзара сауда саттығы былтыр 5 миллиард доллар болса, 2025 жылға дейін 10 миллиард долларға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Биылғы жылдың алғашқы 90-ында алыс-беріс 10% артқаны байқалып отыр. Енді жаңа жобалар іске асса, бұл межеге де жететін күн алыс емес дейді мамандар. Енді электр самокатты тек 18 жасқа толған азаматтар тізгіндей алады. Жүргізушіге қорғаныш шлемі мен жарық шағылыстыратын киім кию міндеттеледі, әрі кез келген санаттағы жүргізуші куәлігі болуы тиіс. Кеше Сенат дәл осындай тиісті заң жобасын мақұлдады. Құжатқа сәйкес электр самокат велосипедке арналған жолмен немесе жолдың оң жағымен жүреді. Жаяу жүргіншілер жолында электр самокаттың жылдамдығы сағатына 6 км-ден аспайды. Заңның орындалуы арнайы GPS арқылы тексерілет, алайда жеке самокаттарды әзірге бұлай бақылауға мүмкіндік болмайды. Биыл электр самокаттың қатысуымен 10 жол апаты тіркеліп, бір адам қайтыс болған еді, 11-і дене жарақатын алған екен. Полиция тарапынан оны бақылау мүмкін емес деп айтуға болады. Неге десеңіз, ондай техникалық мүмкіндік жоқ. Ал енді ол жол апаты болған жағдайда, біреуді қағып кеткен, немесе дене жарақатын алған жағдайда, біз ол жерде арнайы сараптамалар жүргіземіз. Сол сараптамалар арқылы ол самокаттың жылдамдығының қанша болғанын біз бүгінде айқындауға мүмкіндігіміз бар. Грузияда кадр тапшылығы үлкен мәселеге айналды. Былтырдың өзінде құрылыс, инженерия, қызмет көрсету салаларында білікті маман тапшылығы сезіле бастаған. Әсіресе ел астанасындағы жағдай күрделі. Мұндағы мамандар жазда жалақысы бірнеше есе жоғары Батумиге кетіп қалады. Арнайы сауалнамаға қатысқан компания басшыларының 29% білікті мамандардың жетіспеушілігін атап өткен. Сондықтан сарапшылар кадр тапшылығын шешу үшін мемлекет тарапынан арнайы бағдарлама қабылдануы қажет деп есептейді. Грузияда қазір шамамен 4263 тамақтану орны бар. Оларда 100 мыңдай адам жұмыс істейді. Бұл сан былай қарағанда көп болып көрінуі мүмкін, бірақ қазір аталған салада 30 мың адам жетіспейді. Пандемияға дейін тамақтану орындары да қызметкерлер санында 2 есе көп болатын. Сәтбаев университетінің гидролог ғалымдары аралдың түбінде термальды су бар екенін анықтады. Ұңғылау жұмыстары 500 метр тереңдікте жүргізілді. Теңіздің құрғап кеткен бөлігінде жерасты ыстық суы табылды. Тіршілік көзі алқапты суаруға жарамды болып шықты.
500 метрден шығып атқан су. Табылған сумен сол маңдағы 500 гектар жерді қалпына келтіруге болады. Атап айтқанда, сексеуіл алқабын көбейтіп, көгалдандыруға септігін тигізеді. Сондай-ақ ол жерден аң жануардың бәрі су іше алады. Қазір ол маңда қарақұйрық, ақбөкен мен құлан бар. Құмның арасында пайда болатын оазис аймақтың климатына оң әсер етпеді. Сөйтіп экожүйені реттейді. 500 метр тереңдікке бұрғыланған ұңғымадан секундта 8 литрден жер асты суы өздігінен шығатындай су табылды. Судың минералдылығы, былайша айтқанда тұздылығы 3,5 граммның 1 литрге мөлшерінде. Аралдың құрғап қалған құм болып, жаңағы жан-жаққа ұшып жатқан құмдарындай ашық жатқан территорияда жаңа өсімдіктер өсіруге болады. Бұрғылау жұмыстарын бастамас бұрын гидрогеологтар жарты жыл бойы аралдың құрғап кеткен түбіне зерттеу жүргізіп, арнайы жоба әзірлеп алды. Олардың математикалық есебімен көрсеткіштері дұрыс болып шықты. Ғалымдардың айтуынша, бұл ауыл шаруашылық мақсатында экожүйені қалпына келтіруге арналған алғашқы жоба. Іске асып жатса, оң өзгеріс әкеледі. Туризмнің дамуына үлкен үлес қосады. Құрметті көрермен, бүгінгі валюта бағамына тоқталсам, бір ақш доллары 447.62 теңге, бір еуроны 492.38 теңге, бір қытай юаны 62.36 теңге, бір рубль бағамы 5.36 теңге. Бүгінге айтар жаңалықтарымыз осы. Таң берекелі болсын, достар, бізде ерекше қонақ. Деп Ердана қазір өзінің сюжетін бастайды, біз алдымен түсіндіру өтейік, иә. Әріптесіміз Ердананың бірнеше тілді меңгерген. Білесіздер, бұл жолы сұхбатқа өзіне лайықты қарсылас тапқан көрінеді. Есімі Мәди Сфазыл, 7-8 тілде сөйлей алатын талантты қазақ жігіті. Қос полиглот жолықса не болады? Шай үстінде тіл шайқасы қалай өтті? Келесі сюжеттен көрейік. Таң берекелі болсын, достар. Бізде бүгін ерекше қонақ Мәди Фазыл, бірнеше тілдің егері. Қоржынындағы тілдерді қазір бір санап шығайық. Алдымен, рахмет, шай құйып алайық, содан кейін ойынымызды таныстыра кетеміз. Мәди Фазыл, қазақ, орыс, ағылшын, испан, жапон, түрік және француз. Бастағаным француз бен араб тілі. Араб тілі, иә. 7-8 болып кетті ғой. 7 ғой деймін. Иә, 7, иә. 7 жұрттың тілін біл деген міне нағыз прототипі. Дәл қазір бізде бүгін қонақта. Енді Мәдидің қоржындағы тілдерге менің қоржындағы тілдердің саны жете қоймаса да, болмасаңды ұқсап бақ дейді, сондықтан тырысып бүгін бір қызық ойын ойнап көреміз. Ойын шарты бойынша полиглоттарға әртүрлі елдің тамақтары ұсынылады. Талап, қай тамақ ұсынылса, сол елдің тілінде сұхбатты жалғастыруы керек. Алдымызда қазақтың қарашайы, сондықтан әзірге бізге қазақ тілінде сөйлесуге мүмкіндік бар. Тілге деген қызығушылығыңыз қашан басталды? Шынына келетін болсақ, шет тілдерін 2-ші сыныптан бастап оқып жүрмін. Әпкемнің қамшылауымен, өзімнің әпкем ағылшын тілі мұғалім еді. Қазір солға өзіңізде енді шәкірттердің алдыңыздан шәкірттер өтіп жатыр ғой. Қамшылайсыз ба? Енді негізі андай қазақта бір жақсы бір не бар ғой. Әдістеме, тоқаш пен қамшы деген. Яғни кейде тоқашты беруге де тура келеді, кейде қамшылап отыруға да тура келеді. Өйткені адам деген тек қана мысалы мақтауға ғана үйреніп қалса, бәлкім прогресі тоқтап қалуы мүмкін. Сол себепті әдістерді өзгертіп тұру керек. Иә, әдістер жайлы дәл қазір келесі ойынымыздың екінші бөлімінде айтармыз. Өйткені бізде міне сізге панкейк ұсынылды. Демек, сіз панкейктің шыққан жері ағылшын тілінде сөйлейтіндіктен ағылшынша сөйлейсіз. Менде мочи екен, жапонша сөйлеуіме тура келеді. Хадими мачите, бұл панкейк ва игерисю гоно, игерисю но табунонай. Хайсне, со эйго де. Дозо, юрошку, мегайсимас. Ато де,外国語が学ぶ学生がたくさんありますけど、この悪い学生の説明をしてください。どんなこの All right, so you ask me in Japanese, I supposed to answer in English, right? Well, that's interesting. That's really interesting. that's like a true conversation of two polyglots here. Well, since this is the English menu, English cuisine, let me try to move towards the British accent then. Oh, sure, of course. So there's much more. Yeah. Well, let me try to explain you that
the meaning itself of bad student and a good student is not that different. Like, there are different people around, so then you have to be able to understand what is the good qualities of each person. Like, you just have to use the better accents, the better probably approaches towards each student, so then you can find specific, unique way towards each student. その学ぶことで学ぶの時素晴らしいレベルになっている秘密がありますか？もう英語も日本語も。All right, yeah. It is very important to, I think, to try to be stable at whatever you do, basically. It might be languages, it might be something you are interested in, your hobby as playing guitar or something else, but like when stability comes from interest. Like, if you have certain interest towards what you do, then the journey would be longer. あ、どうぞどうぞ、このパンケーキはちょっと次の食べ物はどうですか？おお、スペインのチーズケーキをどういいです。That's really good. 私の次の食べ物は、何ですかね。パンケーキです。英語で話します。Why people become lazy and become bored when they study languages? People are interested in, they want to get high salary jobs, or they want to travel without any problems. But when they go to the classroom, they feel bored and they can't do kind of home tasks and so on. So why people get bored, in your opinion? Sí, es una cuestión muy interesante y creo que es no solamente un problema de los estudiantes, pero los maestros también. Creo que yo solamente como es maestro puedo decir que es tan importante practicar con la interesa cada día. Si estabas interesante, por ejemplo, en lenguajes o no sé, en guitarra, sí, o si hay muchas diferentes, hay gente que solamente estaba interesante en las hobbies, sí, y puedes conectar tus hobbies con tus lenguajes, sí, y en este caso yo puedo decir que tu tu metódico especial de aprendizaje de la lengua sí. Yeah, so it's quite interesting. I thought I can't understand anything, but yeah, some words are very similar to English, so yeah, I'm getting it. Some thanks so much. Please, yeah, have your cheesecake, enjoy it. Gracias. So yeah. Қазақ құрметтерімен тіл үйренудің жаңа формаларын, лайфхактарын қазақ тілінде айтты. Ағылшын тілінде айтты, жапон тілі бар, испан тіліңіз естідік. Және бұл соңы емес, құрметті көрермен, раундтардың келесі кезеге қайтылыға жеткен екен. Және біздің продюсер Қаламқас Аңдасбек тағы қандай тамақтар тығып отыр, сюжеттің екінші бөлімнен бірге білейік қазір. Okay, now it's turn for the next cuisine, so yeah, we are not getting like finished. And it's much, so Japanese All is right. Your turn, and now we are going to which food is mine? Oh, bulimi? На русском. Мне становится легче и легче из-за того, что не знаю, я организатор этой игры. Да, насчет японского. Можете рассказать, как оно схоже с казахским языком? 最初はなんか文法の方は本当に似ているけれども、でもなんか言葉は全然違うんですよね。全然違います。それってどうやってなんか勉強すればいいかなっていっぱい思いました。なんか考えて、それについていっぱい考えて、まあ多分ね、日本語の文法を勉強して、なんかカザフ語と一緒にそれ勉強して、でもなんか言葉を全然違う方法をよって違う方法を使え、なんか勉強しました。Я тут там субтитр был. Я в субтитре, а там я короче это уже то масса, а с на субтитр был сам знаю, солгизи, да спасаков.
әсіресе испаншыға. Это у нас бауырса. А, мне? А, қазақша мен сөйлейді екенмін, сізді тағы да біраз қинап сынап алайын деп тұрмыз. Ал онда келесі кезекте сізге қандай тамақ берді екен? А, түрікші, түріктің бақылабалары. Әр тілді сөйлеген сайын адамның тілі, эмоциясы, мінезі өзгереді деп өзіңіз де бірінші рет айттыңыз. Мен де соған келісем, бірақ қалай өзгереді? Сол құбылыс, сол бір нәрсе қайдан пайда болады, не ойлайсыз? Evet, sorunuz için çok teşekkür ederim. Ama ben diyorum ki, yani Türk dilinde bir söz vardır. O diyorlar ki, bir dil bir insan, yani iki dil iki insan diyorlar. Yani sen biraz bir dil bilsen, senin için o zaman başka bir insanlarla konuşmak kolay geliyor. Ал қас келесі тамақ не екен бізде? Маған бір майлық болса. Круассан. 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 Мерси боку. Үлгеріп қалайын. Сіз арасында, егер мысалға жетпей жатқан кезде, қара шайды ішіп қазақша сөйлеуге болады. Бұл қазақша болғаннан кейін солай жүрсеңіз болады. Менікі не екен? А, круассан. Енді мен Мәди мырза секілді іше беріп сөйлемесем де, көрейін тұрысып. Летидион франсез. Ici, l'étudiant, je suis étudiant ici, aujourd'hui, je ne sais pas que je vais parler français, très bien, et un problème, mais je vais être à toi. Қазір маған біраз айтатын ойымды жеткізші қара шайдан ішіп алу керек сияқты. Мен француз тілін бастағаныма 9-ші ма 10-ші сабақ болды. Білетінім тек өзімді таныстырумен отбасы ғана. Сізге қанша уақыт болды? Жан, жүсі журналист. Жүсі журналист. J'ai croissant, j'ai thé, j'ai thé noir, j'ai fleur. C'est très difficile d'expliquer en français. Je vais parler en kazakh, c'est un problème. Ah oui. Бірақ енді бұл жерде мынандай нәрсені ескеру керек, сіздің өзіңіздің ана тіліңіздегі деңгейіңіз маңызды. Яғни ана тілінің деңгейі қаншалықты жоғары болатын болса, қаншалықты еркін өз ойыңызды жеткізе алатын болсаңыз, демек шет тілінде дәл солай еркін алып шыға аласыз. Неге? Өйткені біз бәрібір де шет тілін бір тілдің негізінде оқимыз. Әрине. Яғни қазақ тілі болсын, орыс тілі болсын, бір тілдің негізінде сөздерді салыстыра отырып, бір-бірімен бір аналогия жүргізе отырып деген сияқты оқып үйренеміз. Сондықтан бұл жерде, егер де сіз мысалы өз ана тіліңізде екі тілдің екі сөздің басын қосамай ойыңызды еркін жеткізе алмайтын болсаңыз, онда шет тілін әзірше қоя тұрған жөн. Ең бастысы қазір ол ең дұрысы, ең жөні ана тілін алып жүру. Құрметті көрермендер, міне өздеріңіз көрдіңіздер, бастысы өздеріңізге лайықты аса радикалды емес тәсілдерді қолдана отырып, махаббатпен қажеттілікті үндестіре отырып, осылай Мәди мырза секілді шет тілдің жалын тартып мініп дейміз ғой. Біздің деулеріңізге болады. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Таң берекелі болсын. Сізге де көп рахмет. Құрметті көрермен, көп тілді меңгеріңіздер, біліңіздер, ол не үшін керек? Әрине, ой көкжиегіңізді кеңейтесіздер, және сырттан неке дәл осылай көзілдірікті киіп алып, жаз мезгілінде демалысқа шыққан кезде керек болады. Құрметті көрермен, дәл қазір бізде студияда Ғалия келді, жақында ғана демалып келді. Сонымен демалысқа шығарда, саяхатқа шығарда. Нені ескеру керек, чемоданға нені, қандай киімдерді міндетті түрде салу керек, соны айтып береді. Сонымен. Қайырлы таң, құрметті көрермен, міне жазда келді. Бұл дегеніміз сапар маусымына есік ашық. Сондықтан бүгін біз саяхатқа шыққан кезде әсіресе шетелде нені білу керек екенін талқылаймыз. Жалпы саяхаттау адам өмірін жарқын ете түсетін түрлі тәтті естеліктерге толтыратын дүние. Ол адамға қанат бітіріп дүниетанымын кеңейтеді. Психологтардың айтуынша, көпшілігіміз жұмыс істейтіндіктен, ал кәсіптік сала шиеленіс пен стрессті тудыратындықтан саяхат психиканы нығайтып қалпына келтіруге ресурс және жаңа күш жинауға мүмкіндік береді дейді.
саяхат кезінде қызықты оқиғаларды бастан кешпеу мүмкін емес. Қала тұрғындарының сапарға шығу туралы көзқарасы қандай? Сұрап білдік. Сапарға жиі шығасыз, папа? Жиі шығам. Шетелге шыққан ұнады ма? Ұнады, Турция бәрі. Баға, бірақ Меккеге барғаныңға жетпейді екен. Шетелге бәріне шыққанын, одан да Меккеге умраға барған жақсы екен деп. Жылына бір рет, екі рет, жылына үш-төрт рет. Бір жылда бір рет, екі рет. Сіз? Алты айда, жеті айда. Шығып тұрасыз, иә? Иә, сапарға шығып тұру керек пе, қалай ойлайсыз? Иә, сапарға шығып тұру керек. Басқа мемлекеттерді, өзіміздің мемлекеттерімен салыстырып, ол мемлекеттердің жақсы жері болса, осында алып келіп, жаман жері болса, тастап кету керек. Өмірдің рахатын сезіну үшін саяхаттау керек. Иә, не себепті шығу керек? Ел көру, жер көру керек. Ол не береді сонда адамға? Елімізге жаңалықтар әкелуге, бір нәрсе білмейтін нәрселерімізді біліп келуге, өзгерістер жасауға, даму үшін. Бір рахат сезімде боласың, көпшілікпен кездесіп, көпшіліктерді көріп, жиі шыққанда дұрыс қой деп өзім ойлаймын. Саяхатқа өзіңмен бірге алуды қажет ететін заттар шексіз. Соның ішінде ең маңыздысы құжаттар, ұялы телефон, қуаттағыш, күннен қорғайтын құралдар және дәрілер. Я бұның барлығын шабаданға сыйдыру оңай емес. Сондықтан сіздерге дайындаған тиімді лайфхактарға назар аударыңыздар. Көптеген саяхатшылардың қателігі өзі саяхаттайтын елдің тарихына және ережелеріне мән бермейді. Ал біздің қазақтар өзге елдің ережелерімен таныса ма? Сұрап білейік. Шетелге саяхаттағанда өзге елдің ережелерімен танысасыз ба? Иә, танысам. Германияда болдым. Германияның қандай ережелері бар екен? Жүргенде с правой стороны ходить, эскалаторда да оң жақта тұру керек, кіргенде амандасу керек, күлу керек адамдарға, сондай-сондай ережелер. Мен қазір уақытта Дубайда болдым, одан кейін Грузияда. Мысалы ашық-шашық киінуге болмайды. Сол Грузияда орысша сөйлеуге болмайтынын білдім. Енді орысша тек талай әжелер ғана сөйлей алады болды. Турцияға. Турцияның белгілі бір ережесі бар ма, қалай ойлайсыз? Мен ойымша жоқ. Таныстыңыз ба ережесімен? Жоқ. Қандай елде болдыңыз? Египетте. Египетте қандай ережесімен таныстыңыз? Қызыл ту көтерсе, жел болса, алысқа немесе мүлдем шамалауға болмайды, немесе қашықтықтан белгілі. Иә, өзге ел демекші, олардың ережелерімен толығырақ танысайық. Мысалға, тай халқы. Патша мен патшайымды қатты құрметтейді, сондықтан оны мазақтауға кескелген суретін жандыруға тыйым салынады. Қарсыз келсеңіз, түрмеге отыруыңыз мүмкін. Ал Италияда? Кептерге жаныңыз ашып, жем берсеңіз қателескеніңіз. Оған қоса жағажайда таңғы 1 мен 5 аралығында жүруге мүлдем болмайды. Ал Мальдив аралдарында ашық бикини киюге болмайды. Оған қоса аэропорттан алкогольді өткізбейді екен. Дубай. Метроның ішінде тамақты да, шырынды да ішуге болмайды. Егер қарсы келсеңіз, 100 дирхам төлеуіңіз керек. Ал енді Корея. Кореяның кафесінде ақша тастап кетсеңіз, олар үшін ол қорлағанға тең екен.
саяхатка дейін кенеттен қандай да бір жағдай орын алу мүмкін. Көп ұзамай қаражатты толық дерлік қайтарып алуға болама. Туристік агент бөлісті. Қандай уақытта турист өз саяхатынан бас тарта алады? Бірінші жағдай, егерде саяхатшы ауырып қалған жағдайда болатын болса, және де ол туралы анықтамасы болатын болса, екіншісі қайғылы оқиғалар орын алған кезде, және де өзінің саяхатынан бас тарта алады 14 күн бұрын. 14 күннен кейін ол уже кеш болады. Достар, осымен біздің тақырып өз мәресіне жетті. Қызықты әрі пайдалы ақпарат болды деген үміттемін. Сіздерге қауіпсіз әрі бақытты сапар тіледім. Рахмет, Ғалия, шын менде пайдалы ақпарат болды. Енді саяхатқа шығатын кезде дәл осы Ғалия айтқан ақпараттарды біліп жүреді деген үміттеміз. Құрметті Оян таң хабарының көрермендері. Иә, Ғалия дәл қазір осы хабардан шығып, бірден Дубайға кететін сияқты. Иә, құрметті көрермен, расымен осы Оян таңғы хабары шілде айынан бастап маусымдық демалысқа шығады. Бізде демаламыз осыған орай құқығыңды біл айдары қорытынды санын топтады. Сонымен өткен жылы тұтынушылардың қандай құқықтары бұзылды? Тілшіміз Балғының материалынан көрейікші қазір. Қайырлы таң, сауатты көрермен, бүгін құқығыңды біл айдарын қорытындыласақ. Тұтынушылардың құқықтарын бұзу туралы өтініштер жыл сайын 20%-ға өсіп отыр. Мысалы, 2022 жылы тұтынушылардың құқығы бұзылғаны жайлы 20,000 өтініш түскен. Олардың басым бөлігі көлік, медициналық және байланыс қызметтері. Бірақ бұл тіркелген сандар ғана, қолын бір сілтейтін немесе жарайды ешнәрсе етпес дегенге салатындарында қатары аз емес екен жақсы білеміз. 2022 жылғы зерттеудің қорытындысы бойынша тұтынушылардың қай саладағы қызметке көңілі толмайды. Медициналық қызметтер. Медицина қызметкерлерінің дөрекілігі, ұзын сонар кезек, сапасыз көрсетілген медициналық қызметтер, байланыс қызметтері. Абоненттік төлемді заңсыз ұлғайту, интернет қызметтерін сапасыз ұсыну, тарифтік жоспардың құнын ұлғайту, қалалық қоғамдық көліктер, тасымалдау ережелерін бұзу, персоналдың дөрекілігі, қолма-қол және қолма-қол ақшасыз есеп айырысу кезіндегі мәселе, қоғамдық тамақтандыру қызметтері, сапасыз қызмет көрсету, дөрекілік таныту, бүлінген тамақ, санитарлық гигиеналық нормаларды сақтамау. Мұндай келеңсіз жағдаймен жиі кездесіп тұратынымызды жасырмаймыз. Қала тұрғындары бүгін тұтынушы ретінде өзінің құқығын қаншалықты жақсы біледі? Тұтынушы ретінде өзіңнің қандай құқықтарыңды білесің? Жақындаған иттің тамағын қайтарып беруге болады екен, соны білдім. Если ты совершил покупку, если есть чек, то ты в течение 14 дней можешь обменять товар на возвратом покое, либо причине, если он там испорченный, либо какие-то дефекты или всякое такое. Негізі былай толыққанды білмеймін. Негізі не қандай құқықтарым бар деген. А я не знал, комитет по защите потребителей. Буду знать. Жауабын естідіңіздер. Енді не жоспарда бар? Тұтынушылардың шағымдарын жеңілдету, яғни 4 сатылы емес, 2 сатылы алгоритмін енгізу. Тұтынушылар құқықтарын қорғаудың базалық қағидаттарын коммуналдық, көлік, медициналық, туристік қызметтер, байланыс қызметтері және өзге де қызметтер салаларына тарату. Онлайн сауда сегментіндегі заңнамалық олқылықтардың орнын толтыру. Бұл жөнінде премьер-министрдің орынбасары сауда және интеграция министрі Серік Жұмағарин де атап өткен еді. Тұтынушылар шағымдарының саны істің нақты жай-күйін көрсетпейтінін түсінуі керек. Себебі құқықтары мен заңды мүдделері бұзылған азаматтар мемлекеттік органдарға жүгінбейді. Бұл жүргізілген әлеуметтік зерттеулермен расталған факт. Қорыта келгенде өмірдің сапасын жақсарту үшін сіз де, мен де, біз де өз құқығымызды білуіміз қажет. Оян да құқығыңды біл. Құрметті көрермен, Оян таң хабарында дәл қазір ерекше қонақтар таныстырғымыз келіп тұр. Блогер отбасы, миллион отбасы деп айтуға да болатын шығар. Тамирис пен Әлшер Жәкішевтер. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Рахмет. Алдымен, алғашқы сұрақ отбасы ретінде кім бірінші дайын болды? Бүгін. Топ ерім готовы стал? Конечно, әрине жолдасым дайын болды. А вообще, у вас как просыпаетесь? Нищий девай на стар? Ну, 12 час где-то вот так. Он бро нигде. Ну, это он я, да. Нигде. У нас маленький ребенок, поэтому... Мне кажется, есть ретро.
Ертерек ол нешеде? 9-дарда. Сау. Қиын болды ғой, яғни бүгін тұру. Сонда да уақыттарыңызды, ұйқыларыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс. Сонымен айтып жатырмыз ғой, блогер отбасы деп. Әлішердің құрметті көрермен TikTok-та, Instagram-да 100 мыңнан аса жазылушысы бар, TikTok-та миллионға жуық жазылушысы бар. Қалай басталды осы жайында, айтшы? Откуда, как все это начиналось? Все начиналось с того, что я захотел стать блогером. Я понял, что мне есть о чем вещать. Вот, и начал пробовать разные форматы. Где-то полгода у меня не получалось вообще. Я еле как за полгода 100 тысяч подписчиков набрал. В TikTok? Да, в ТикТоке. А потом просто придумал формат новый, и за счет него очень быстрый рост пошел. Был нищий шилдар? Это 2 года назад. Екі жыл бұрын бастадыңыз, да? Негізі мамандықтарыңыз осыған сай келе ме? Блогерлікке әлде... Иә, негізі қандай мамандық иесіздер? Қандай профессия? Мен өзім дизайнер одеждаға оқығам. Иә, Лондонда оқыған болатынмын. Сондықтан менің мамандығым мүлде сай келмейді. Иә, шынымен де TikTok топ неде жанұя деп айтуға болады сіздерді, себебі TikTok-та сіздердің, мен өзім оқырмандарыңыздың, сіздің Әлішердің жазылғанмын сізге, және де сізді көбінесе бизнесмен ретінде біледі екен ме, өзіңіздің жеке бизнесіңіз де бар, және де TikTok-ты ең бірінші меңгерген, TikTok-тағы бірінші трендтерді әсіресе интервью жанрындағы трендті мен сізден көріп бастадым. Да. TikTok-ты өзіңіз зерттеп бастадыңыз ба, немесе бір жаңа шетелден оқуын алып, қалай жалпы TikTok-тың қырсырын, енді сіз жақсы меңгергенсіз, қазір курстарыңызда бар деп айтуға болады, TikTok-тан әсіресе. Кім сіздің ұстазыңыз болды, немесе өзіңіз өзіңізге ұстаз болдыңыз ба? Ну, для начала я брал консультацию о том, как вообще работает эта соцсеть, потому что это было для меня что-то новое. Я до этого никогда блогером не был. Но я понял, что никто не может научить блогерству. То есть ты можешь стать блогером только за счет своего желания, так сказать, своей харизмы, своей подачи и так далее. А научить тебя этому никто не может. Әлішердің айтуы бойынша блогер болуды, ешкім үйретпейді, сен өзің ғана үйренің керек, өзің ғана ізденің керек деген тақырыпты айтып жатыр бізге осылай. Тамерис хан, блогердің әйелі болған қалай? Басында өте өзімді ыңғайсыз сезіндім, өйткені ол таңертең тұра салып, камераны алып, сәлем достар деп мені көрсет. Ал біз қыздар болса, ол макияж, прическаға үйреніп қалғанбыз, ыңғайсыз болатын. Ал қазір? Қазір ақша көп дейсің. Қазір уже камераға қан сондай көңіл бөлмеймін. Үйреніп кеттік дейсіз ғой? Иә. Күнде қанша уақыт отырасыз? Әлеуметтік желіде, телефонда. Сколько времени проводите в день? Блин, ну по-разному. Где-то часа 4. Часа 4 только для TikTok. Ал қалған әлеуметтік желі? Остальные Instagram, Facebook. В Инстаграме меньше сейчас времени провожу. В основном сейчас вся новая информация в ТикТоке. Алишер, осырайдас раньше, не үшін ТикТок-ты таңдадыңыз? Ну, потому что... Мысал, қазір енді өтіп жатыр, ТикТок-қа. Қазір ғана оның бір жаңа құдыретін дейді ғой, соғын түсініп жатыр. Сіз оған басқалара қарағанда ертерек келдіңіз. Не себеп болды? Сездіңіз бе ТикТок-тың Почему выбрали ТикТок именно? Вы одним из первых, кто пришел и развил свой блог именно в ТикТоке. И вот почему выбрали именно эту социальную сеть? Потому что изначально это же была... ТикТок это была как игра, только танцы. А у вас совсем другой контент. Да, вы там впервые про бизнес, про отношения рассказывали. Да, все верно. Наступил такой тренд, что ТикТок стал самой быстро растущей сетью. То есть он начал перегонять Инстаграм, и я понял, что именно эта соцсеть будет будущей. Сложно было конкурировать с другими блогерами, которые в основном, как вы сказали, ТикТок был заполнен там, танцами, приколами и так далее. А я, наверное, один из первых, кто начал говорить о серьезных вещах. Это было сложно, но людям зашло, людям это понравилось. Видимо, им надоели танцы, они захотели что-то вот такое вот. Яғни, Инстаграмды не үшін таңдадыңыз деген кезде, бірден жаңа Әлішер Мұрзаның айтқаны, ол бірден сезіндім деп айтып жатыр ТикТоктың мүмкіндігін, және де ТикТокта ойын сауық болып жатқан кезінде мен бірінші рет осынды. Шынмен де Әлішер Мұрза оны бірінші басқалардан қарағанда сезе алды деп айтайықшы. ТикТокта
Жәкішев, Жәкішев 2F соңында жазылып қойсаңыздар болады. Отбасы құндылықтар жайында айтады құрметті көрермен. Енді осыған байланысты сауал. Осы ер мен әйелдің қарым-қатынасы отбасы құндылықтар жайында ғой, негізгі тақырып айтылатын. Немесе керісінше, осы байланысты психологтың білімі бар деп айтып жатқан комментарийлерді көріп қалдым. Бұл өмірден алынған ба? Әлде расымен бұл... Вы психолог или... Нет, я не психолог, я не учился никогда на психолога, просто у меня был очень богатый опыт. Вот, очень богатый опыт в отношениях, вот, который я просто анализировал всегда. И я просто людям передавал. Я говорю, вот условно, да, у меня была такая ситуация, я поступил вот так, вышло вот так. Вот. Но основной посыл был о том, чтобы мужчины не боялись своих чувств. Потому что у нас в Казахстане мужчины немножко зажаты, они считают, что проявление чувств — это такая слабость. Но я учил другому. Яғни, құрметті көрермен, осы отбасы құндылықтар жайында айтады. Ешқандай бір психологтың бір оқуын оқымадым, жайғана өмірден алынған, тәжірибеден жиналған дүние ғой. Және оны жалпы халықтың аузына, халықтың тілімен жеткізіп жатыр. Сонысымен өтімді. Енді тағы бір сауал осыған байланысты, отбасы құндылықтар жайында айтып жатырмыз ғой. Жақында айтылған әңгіме көбі қабылдай алмауы мүмкін бізде. Үй күтуші жалдадық деген әңгімені естідім. Бала күту үшін жалдадық, айына 110 мың теңге төледік деген екенсіздер. Жазда боспын, не қылса. Бәрінде ондай мүмкіндік жоқ негізі. Бала қарау деген секілді, жалдау деген секілді. Ер адам әйелде, ер адамда, әйел адамда қызығушылығы болса жұмыс істеу керек деген месседж ғой енді айтқыларыңыз келген сол сәтте. Қарсы жазылғандар көп екен осы постқа, яғни қарсы пікір жазғандар. Көбінің қолынан келе бермейді ғой, мүмкіндік жоқ қой дейді. Хейтке қалай қарайсыздар жалпы? Очень многие, ну, вы же написали, что изначально, когда появилось дитя ваше, что вы няню, домработницу вызвали. И много хейта под этим постом, потому что мы же не сможем вот такие вот комментарии. Да, не все могут. Да, не все могут. Как вы относитесь к этому? Понятно. Просто месседж был не в том, чтобы типа все по-любому должны нанимать там, нянь, домработниц. Месседж был в том, что женщина должна развиваться ровно так же, как мужчина. Мужчина обязан ей создавать такие условия. То есть, если условно там нет времени на уборку, надо нанять кого-то, чтобы они помогали. Если нет времени на ребенка, надо найти, по крайней мере. Есть же бабушки и так далее, кто будет с ребенком сидеть, пока супруга развивается. А вот в этот момент, может быть, есть такие мнения, именно тоже под постом, что надо уделять внимание очень много детям своим. То есть... Ну, мама должна сама, да, развить. Время... Есть такие мнения. Обязательно нужно уделять время, но не 24/7. Просто если женщина будет сидеть дома и уделять время только ребенку, то вряд ли она будет счастлива от этого. Ну, кому как, я считаю. И... вряд ли ребенок будет рад этому. Вот, как бы мнение такое. Қызығушылығына байланысты. Қызығушылығына ия байланысты. Енді отбасы тақырыптары, отбасы құндылықтары жайында көтеріп жүрсіздер. Топ 5 тақырып көрменге ұнайтын, өтетін қалай ойлайсыз? Топ 5 тем, который вот заходит людям и попадает в реки. Вы проанализировали это? Ну да. Может, я тоже хочу сказать. Есть три темы, которые всегда, наверное, будут то, что всегда внимание удерживает. Это деньги, отношения и взрослые отношения, так сказать. Ахша, қарым-қатынас, және? И, ну, взрослые отношения. Елі зайыптылардың арасындағы қарым-қатынас, иә? Да. Иә, Тамирис екеуіміз енді жақында ғана қосылдыңыздар, қазір бір қыздарыңыз бар. Иә, Тамирис, Алишерді қалай жолықтырдың, қалай таныстыңдар екеуің, және де осындай жаңаға жанұя барысында бір кекілжіңдер болды ма? Қазір мысалы сендердің қарым-қатынастарың гармония бар деп айтуға болады, жаңаға олының ізденіс барысында қандай да бір қиыншылықтар болды ма? Я әрине ерлі-зайыпты болған кезден бастап ұрыс-керістер болып тұрады.
Алишер сен жолықтырмастан бұрын қарым-қатынас туралы айтып бастады ТикТокта. Ол бір идеал жігіт сияқты көрінді де, сен енді келіп сондай бір идеал жігітке күйге шыға салған қыз сияқты болдың. Және де Алишердің ешқандай бір енді жанұялық өмірде қателік жібермейтін сияқты сондай бір әдемі көрініс бар сендерде. Енді сондай қиыншылықтар бар ғой үшін менде. Бар әрине. Адамның өзінің әр минустары да болады, плюстары да болады, ол адамға сәйкес сат. Бірақ сендердің құпияларың сөйлесу арқылы, е? Иә, сөйлесу арқылы, коммуникация, әрине. Өзіміздің болып жатқан проблемаларымызды талқылау. Алишер, давайте представим, что это подкаст, то есть ваш ТикТок, страница. Да, где вы мотивируете. Да. Сонымен, көрермендерімізге де дәл қазір неке камера ағырап, неке үшінші камера ағырап, алтыншы камера ағырап, неке, иә, көрсетіп тұр. Бір кеңесіңізбен бөлісеңіз. Ұрыспау үшін, және ұрысса тез татуласу үшін не істеу керек? Чтобы не ругаться, если даже ругаться, чтобы быстро отходить, да, помириться. Что надо делать вообще? Вот ваши классные мотивационные советы. Окей, вот ваша камера. Прямо в камеру. Да. Ну, я обычно в камеру не говорю, но в этот раз окей. Самое главное – разговаривать. Вот это вот решает все абсолютно проблемы. Если ты начинаешь в себе что-то подавлять, если ты начинаешь там говорить, да, лучше промолчу и так далее. Нет, нужно высказать. Если что-то внутри есть, высказывай, потому что это все накапливается, потом это очень сильно сказывается на отношениях. Есть что-то хорошее, говори, есть что-то плохое, также скажи, тогда в семье будет меньше руганий и конфликтов. Қарым-қатынасты нығайтудың ең қарапайым жолы бар дейді Алишер. Егер қандай да бір қиындық екі адамда пайда болса, сөйлесу керек дейді, ашып айту керек, оны жинай бермеу керек дейді. Алишер, Тамирис, келгендеріңізге көп рахмет, дамы беріңіздер, және де ТикТок әлемінде, жеке бизнестеріңізде сәттілік тілеймін, кішкентайларыңыз көбейе берсін. Рахмет. Мен де осы жерде бір подкастымды ашқым келіп отыр, құрметті көрермен. Егер де ұрысып қалсаңыздар. Алишер, сіз қайталасыңыз ғой, қазақ тілінде. Ұрысып қалсаңыздар, сөйлесіңіздер, міндетті түрде. Тамирис пен Алишер Жакишевтер бүгін бізде қонақта болды. Рахмет келгендеріңізге, ақыл кеңестеріңізбен бөліскендеріңізге, таңғы сағат 5-те тұрып келгеніңізге, Алишер. Сізге рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін. Ал дәл қазір хабар телеарнасында кішігірім жарнама, үзілістен кейін әрі қарай жалғастырамыз. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен, Оян таңғы хабар телеарнасында сізбен бірге. Иә, экранға жақынырақ отырыңыздар. Дәл қазір таңғы асқа не дайындаймын деп ойланып отырған болсаңыздар, біздің Балжан италиялық аспазбен бір ас дайындаған екен. Қандай асын, ол жақтан не қосылады, және де италиялық аспаздың қандай құпиялары бар, дәл осы Балмет Айдарынан көре аласыңдар. Қайырлы таң, бүгін бізде қонақта Италия елінен келген Ариана шеф. Бүгін қандай тамақ жасаймыз? Сәлем, бүгін қызанақ қосылған тартар тағамын әзірлейміз. Піскен қызанақтың сөлінен дайындалатын пайдалы ерекше астың бірі. Сізге қызық болса, жіберіп алмай қарап отырыңыз, ал онда біз бастайық. Италиялық тартар тағам үшін қызанақ, авокадо, мурат дәрімшігі, лимон, шпинат керек. Осылай қызанақтың сыртын ашып алу керек. Аспаз саласына қалай келдіңіз? Күйеуім тамақ дайындағанды жақсы көретін. Аспаздықты мен жолдасымнан үйрендім. Бірге 4 мейрамхана ашып, сол жерде жұмыс істедік. Яғни 17 жасынан аспаздыққа келдім. Қызанақтың неге қабығын ғана турадыңыз? Неге ортасындағына сөлін турамадық? Италияда қызанақтың ішіндегі сары дәнегін қолданады. Турап алғаннан кейін үккішті көмегімен сөлін шығару керек. Бұл әдісті дәстүрлі италиялық брускет, күріш, пастаны пісіргенде қолданылуға болады. Сіз екі мейрамхана ашқансыз. Ал неге Қазақстанды таңдадыңыз? Неге Қазақстанға келдіңіз? Маған сол қызық болып тұр. Жолдасымен ажырасқаннан кейін мейрамхананың жұмысын тоқтаттық. Қазір түрлі елге саяхаттап жүрмін. Пицца байқауында жеңімпаз атандым. Кейіннен Италияда өзім мейрамхана аштым. Бірақ басқа елдерде аспаз ретінде жұмыс істеп көрген ұнайды.
май, тұз, лимон шырынын қостық. Әр тағамның өзінің бір құпиясы бар, негізінде. Ал бұл тартар тағамның құпиясы неде? Бұл астың құпиясы қызанақтың әбден қызарып піскен сулы түрін таңдау. Дәмі ұнамаған жағдайда тұз бен бал қосуға болады. Қызанақтан әзірленген бұл асты пицца немесе нан мен күнді, жағажайды, таза ауада отырғаныңызды елестетіп жеуге кеңес беремін. Шпинатты қосқаннан кейін 2 сағатқа тоңыз қышқа қойсаңыз дәмді шығады. Сұрайын дегенім, Италияда пицца бар. Күнделікті пісіресіз бе, дайындайсыз ба? Италияда кез келген тоңазқышты ашсаңыз, пиццаны тауып алуға болады. Ол тез дайындалатын тағам болғандықтан, италиялықтар тамақтың алдында тіске басар ретінде тұтынады. Италияда қандай елге танымал ұлттық тағам бар пиццадан басқа? Пастаның түрі көп. Тирамису бар, көкөніс қосылған минстрони, пармезан, моцарелланы айтуға болады. Қызанақтың бетіне авокадоны жағып жатырмыз. Толық жағыңыз. Я, жарайсың? Yes. Сен аспассың, құпиясын білесің. Ал, Ариана шеф, жалпы... арманыңыз қандай? Менің арманым қай қалада жүрсемде, сол жердің мұқты аспазы атану. Осы астанада ең әдемі мейрамхананы ашқым келеді. Тілші, әрі аспаз екенсіз. Мейрамхананы бірге ашып жұмыс істей аламыз. Рахмет. Тамаша, жарайсың. Мейрамханандар, күріштен дайындалған қытырлақ. Чипсы деп жатамыз ғой, бірақ күріштен дайындалған. Дастарханыңыздың көркін беріп, ерекше әсер қалдыратыны сөзсіз. Енді мен дәмін көрейін деп жатырмын. Қалай шықты екен? Дәмі өзгеше? Барлық өнімдердің дәмі бір мезетте күшті шығады. Сізде міндетті түрде дайындайызшы. Ариана ханым, сізге көп рахмет. Грация. Сау болыңыз. Thank you.
Оян таңғы хабарының студиясына. Ой, рахмет. Оян таңғы хабарының студиясында келіңіздер. Наз би театрының әртістері өнер көрсетті. Келіп жайғасып отырып алсаңыздар болады. Мен әзірге сіздердің. Я, оян таңғы хабарының көрермендері, құрметті қонақтар, жайғасыңыздар. Таныстырып кетейін. Бүгін біздің эфирде Наз мемлекеттік би театры, атап айтсақ, өнер ұжымының директоры, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Еркебұлан Ағымбаев, хореограф, балетмейстер, мәдениет саласының үздігі Мейрамгүл Жалмұханқызы және театр әртістері Карина Рыбкина мен Анар Шыналиева. Біздің сұлу мұңғы болған қыздарымыз дәл қазір бізге биін көрсетті, өнерін көрсетті. Рахмет қыздар, сондай сұлусыздар, мұң бұралған билеріңізге ғашық болдық. Енді дәл осындай бидің жаңағы билеуіне үлес қосып жүрген жандар, қош келдіңіздер. Құрметті көрермен, Наз би театрының жаңалығы бар. Астана қаласының тұрғындары мен қонақтарына арнайы осы елордада елорданың 25 жылдығына арналған Наз мемлекеттік би театрының қазақ жәдігерлері атты концерті өтеді, тамашалауға шақырамыз. Сонымен, Еркебұлан мырза, өзіңізден бастайық, осы театрдың директор ретінде дайындық қалай осы театрға, қандай қойылымдар қойылады, осының барлығын көрерменге таныстырып айтып өтсек. Енді жаңа біріншіден қазақ жәдігерлері дедіңіз ғой. Иә. Астана күндеріне 4-ші шілдеде Жастар сарайында сол концерттік бағдарламаны дайындап жатырмын. 4-ші шілде Жастар сарайында өтеді. Иә. Қазақ жәдігерлері дегеніміз, өйткені бұл бағдарлама тек қана қазақтың ұлттық билерінен тұратын концерт. Сондықтан қазақ жәдігерлері дейміз. Ал енді театрды айтатын болсақ, жаңа сұрап жатыр, неге театр деп. Енді біз негізі 1999 жылы құрылдық ансамбль ретінде. Одан кейін біз көптеген біраз спектакльдер қоя бастадық. Сондықтан бізде репертуарымызда тек қана бөлек билер емес. Және де көптеген біраз 10-нан астам репертуарымызда спектакльдеріміз бар. Сондықтан біз театр деп аталдық. Әйтпесе Қазақстанда әр облыста филармонияларда би ансамбльдер көп. Ансамбльдер, ансамбльдер, би ансамбльдер. Ал біз би театрымыз, өйткені спектакльдеріміз бар. Спектакльдерді би жанры арқылы көрсетесіздер, шынымен де менің білуімше әр бидің қимылы ол бір сөз сөйлейді. Келген көрермен би арқылы жаңаға сіздердің айтарыңызды түсінеді. Иә, құрметті көрермен, Наз би театрының ұжымы бүгін бізде қонақта. Сауалдарымыз өте көп, оның барлығын дәл қазір жарнамадан кейін қоямыз, жауабын аламыз. Қазір сәл үзіліске шығалайық. Оян. Оян таңғы хабарында, құрметті көрермен, Наз мемлекеттік би театрының ұжымы атап айтсақ, Еркебұлан Ағымбаев, Наз мемлекеттік би театрының директоры, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері және Мейрамгүл Жалмұханқызы, хореограф, балетмейстер, мәдениет саласының үздігі бүгін бізде қонақта және осы театр актрисалары, әртістері Карина Рыбкина, Анар Шыналиева. Қош келдіңіздер. Сонымен айтып жатырмыз ғой, жарнамаға дейін де ескерттік, Қазақ жәдігерлері атты концерт өтеді, 4-ші шілдеде Жастар сарайында болады. Енді Мейрамгүл ханым, хореограф ретінде, балетмейстер ретінде айтып өтсеңіз, қандай қойылымдар болады? Құрылымын барлығын көрерменге таныстырып өтейік. Алдымен қайырлы таң. Жаңа айтып өткендей, астанамыздың 25 жылдығына орай біздерде үлкен Қазақ жәдігерлер деген қойылым концертті 4-ші шілде күні өткіземіз. Концерт барысында өзіміздің ұлттық нақышта, ұлттық билерімізден бастаймыз. Көптеген балетмейстерлердің қойылған қойылымдарын да ұсынамыз. Ең танымал шығармалар. Бұл жерде дәстүрді де көрсетеміз, жаңағы келін түсіру деген сияқты, невест деген қалындық бейін билейді, орындайды. Керемет. Енді Наз мемлекеттік би театрмен көрермендерді тағы да бір толығырақ таныстырып өтсек, жөн көріп отырмыз. 1999 жылы 9-шы ақпанда
Астана қаласы мемлекеттік филармониясы жанынан НАЗ халық би ансамбілі құрылды. Сол кезге барлайық, Шерке Бамырза. Өзіңіз бір 90 жылдарды Алтынай ансамбілінде жайында айтып едіңіз ғой, бір сұхбатыңызда осы. Билеп жүріп, сахнадан шыққан соң шемшікі сататын кездер болды деген секілді қиын кездер ғой енді. Мінекей сол жылдарда осы мемлекеттік би театрының құрылуы жайында айтып беріңізші, қаншалықты қиын болды, және қаншалықты қызық болды. Енді әрине қызық болды, өйткені жастайымыздан өзіміз былай ішімізден өз басым армандап жүрген осындай бір би ансамбльді құрсам ба, осындай билерді қойсам ба деп. Енді сондай мүмкіндік болды. Сол кезде 99 жылы Астана қаласының мәдениет басқармасының басшысы, ол кезде Қышқашбаев, Тілеуғали Әсірбекұлы деген басшы шақырды. Сөйтіп жұмысымызды бастадық екі бишімен. Оның кейін Мейрам Гүлдер келді, өзім Оралға барып, бәрін бүкіл Қазақстанды аралап, бишілер жинайтын сол кезде. Сонда міне Мейрам Гүлдер келді, қазір міне балетмейстер, мұғалім театрде дайындаушы. Одан кейін міне өсе келе спектакльдер қоя бастадық. 2007 жылы әкімдікке мәдениет басқармасына ұсындым. Біз енді филармонияға сыя алмаймыз. Біз өстік, би спектакльдерді қоя бастадық. Шын мәнінде де біз сыймай кеттік. Филармония деген ол ең бірінші музыка бағыты ғой. Өйткені аударғанда клуб любителей музыки дейді филармония. Бізде енді біздің көзқарасымыз басқаша болды. Сондықтан бөлдік. Театр болдық. Иә, осы орайда сұрайын деп едім. НАЗ театрының репертуарында қандай спектакльдер бар және де бұл құрамда қазір қанша болдыңыздар? 100 болдыңыздар ма мысалы? Салыстырмалы түрде айтатын болсақ. Екі бишіден құралған топ, иә, қазір 60-қа жуық ұжымда мүше бар. Жалпы театрда 130 адам, оның ішінде 65% ол бишілер. Қалғандар енді әкімдік, жүргізуші, етікші, тігінші. Барлығын есептегенде. Ал репертуарда қандай шығармалар бар? Енді тарихи спектакльдеріміз бар, Тұйғындар деген ең бірінші тұңғыш спектакліміз. Сонау Күлтегін бабамыздан бастап, қазіргі Астанамен бітеді, сонда би спектакль. Нұрғиса деген спектакліміз бар, Нұрғиса Тілендиевтің өмір баяны туралы. Өзінің музыкалық шығармаларымен өзінің өмір баянын айтып берген. Бейтілменінде. Мың бір түннің бір түні деген Шахерезада желісі бойынша, ертегі желісі бойынша, сонда бір түнін айтып бергеміз. Мейрам Гүлхан, менде осы орайда Ресейде болдыңыздар, театр ұжым, Францияда болды, Бельгияда болды, мен қарап отырсам, әлемнің жер шарын төрт бұрышын шарлап келген сияқтысыздар. Норвегия бар, Израиль бар. Қазақ би өнерін қалай қабылдайды? Қазақ би өнерін жалпы өзіміздің жаңа сол жақтағы қазақтар өте жақсы қабылдайды. Тек қана қазақтар, жалпы керемет бәрі қабылдайды. Жақсы қабылдайды. Таңғалады әрине. Қанша елдерге шақырту алып жатырсыздар. Таңғалғанда би дейсіз. Не деген керемет мәдениет дейді. Үлкен мәдениет, өйткені сіздер біздік сияқты емес, сендер қатты керемет сақтапсыңдар. Өйткені тек қана биге қарамайды, музыкасына да киімге де қарайды. Киімдерің қандай керемет, билерің, қимылдарың ерекше, ешкімге ұқсамайды. Біз жалпы апарған кезде сол дәстүр жағынан апарамыз да, өзіміздің дәстүрімізді көрсетеміз. Соған таңғалады. Қытайға сапарыңыздан кейін де айтып едіңіз ғой, бұл жақтағылар таңғалып жатыр, өйткені Қытайда спорт, акробатика ретінде биге қарап олар сүйдейді. Олар біз дейді биге келгенде біз шын мәнінде де акробатикаға кетіп қалдық, спортқа кетіп қалдық. Олар қазір классикалық биді билегенде де, балеттерді билегенде де партнердің аяқтың ұшымен тұрып билейтіндер болды ғой. Олар уже не спорт болып кеткен. Иә, иә. Ерке Бұланаға енді осы ретте тағы айтып кетейік, бір жылдан кейін болатын премьераға дайындалып жатырсыздар. Аты қандай? Иә, келесі жыл бізге 25 жыл толады театрымызға. Сол 25 жылдығына орай, иә. Иә, сондай мерейтойымызға біз халыққа
Алдар көсө деген бири спектакльда индиратымыз. Я құрметті көрермен, қорыта айтқанда, мінекі тарихы мол осындай наз мемлекеттік би театрының осы Астана қаласының 25 жылдығына арналған қазақ жәдігерлері атты концертін тамашалауға шақырамыз 4-ші шілдеде, иә, жастар сарайының сахнасында кездесейік. Сонымен наз мемлекеттік би театры ұжымы және осы ұжымның директоры Еркебұлан Ағымбаев бүгін бізде қонақта болды. Мәдениет қайраткері Мирамгүл Жалмұханқызы, хореограф, балетмейстер, мәдениет саласының үздігі және Карина Рыбкин, Анар Шыналиева бізде мың бұрала билеп берді. Рахмет келгендеріңізге, күндеріңіз сәтті өтсін. Қайырлы таң, құрметті көрермен, жаз айларында туындайтын бір маңызды мәселе бар. Күн сәулесінен түсетін пайда болатын пигменттер, сепкілдер, қара дақтар бар. Одан қалай құтыламыз, қалай арыламыз, қалай алдын алуға болады? Неке осы тақырыпты дәл қазір қозғасақ дейміз. Косметолог Жанна Авсеевіні ортаға шақырамыз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Жанна ханым, қайырлы таң, қалыңыз қалай? Неке, қош көрдік. Жайғасып тұрып алсаңыз болады. Аха. Мен сізге кедергі жасамайын. Сонымен Жанна ханым, жаз айлары келді. Күн сәулесінен түсетін біршама қарадақтар бар, сепкілдер бар, осыған дейін айтқан. Қандай кезеңдер бар осы жайында айтайықшы, толықтай түсіндіріп беріңізші, қалай пайда болады, не себеп? Қараңыздар да, күн сәулесінде бізге А топты және Б топты луч, яғни сәулелер түседі. Күн сәулесі түскен кезде біздің терімізде қорғаныш қасиеті, қорғайтын қасиеттер де бар. Бірақ сол бір қасиеттерге сәйкес келмейтін күн сәулесі бар. А және Б топтары. Енді сол Б топтар мен А топтары біздің терімізге түскен кезде біздің арнайы меланоцит деген клеткамыз активті түрде бөліне бастайды. Сол активті меланоцит клеткалары бөлінген кезде біздің теріміз қорғаныш қасиеті жоқ болған жағдайда бізде пигментация, яғни дақ деген дүние пайда болады. Ол дақтың түрі өте көп болады. Сіз айтқан дүниені енді маған түсіндіріп беріңізші. Жақсы, түсіндіріп берейін. Түсіндіруге тұрсайын, иә, қазақ тілінде. Міне қараңыз, иә, дақ деген, дақ деген ол ауқымды проблема. Өйткені дақты кетіру қазіргі таңда косметология саласында, дерматология саласында өте жай жүретін процестің бірі. Өйткені дақтың екі түрі бар. Ол туа пайда болған және жүре пайда болған. Туа және жүре деп бөлінеді. Екі түрі бар. Туа пайда болған әрине біздің туыла салып біздің денемізде пайда болған қандай да бір мендер, қызыл дақтар, соның барлығы дақтың түріне жатады. Тамырлық дақтар, одан арыла алмаймыз, оған тиісудің қажеті жоқ. Әрине жүре пайда болған дақтарды әрине біз кетіре аламыз. Оның түрлері өте көп. Мысалыға көбінесе кездесетін ол жүктілік кезеңінде пайда болатын біздің қыз келіншектердің бетіндегі дақтар. Сосын жүктіліктен кейін қалып қоятыны бар. Қалып қоятыны бар. Міне қараңызда, жүктілік кезінде пайда болған дақты біз медицина тілінде хлоазма дейміз. Хлоазма. Яғни ол дегеніміз, хлоазма дегеніміз жүктілік пайда, жүктілік кезінде және емізулік кезінде 6 айға дейін кететін пигмент, ол өзінен өзі кетіп қалады. Яғни гормондық өзгерістерге байланысты бұл пигмент өзінен өзі 6 айдың көлемінде кетпесе, міне да, ол айналады бізде мелазмаға. Ал мелазма деген дүниені кетіру ол өте қиын. Бұл кезде бізде гормондық сбой болады ағзада, витаминдердің жетіспеушілігі болады. Қандай да бір жаңағы микро-макро элементтердің жетіспеушілігі жалпы ағзадағы элементтердің тапшылыққа байланысты болады. Немесе бауыр қызметінің төмендеуінен болады. Мелазмаға өтіп кетпеу үшін не істеу керек? Мелазмаға өтіп кетпеу үшін хлоазма кезде уақытылы көмек беру керек. Яғни күн сәулесі кезде активті SPF кремдерді пайдалану керек. Және қазіргі осындай жаз, көктем айларында біз тез қарайып кеткен кезде біздің көп пациенттеріміз деп айтамыз, көп өзіміздің осы оқырмандарымыз барлығы магазинге жүгіріп тек ағартатын кремдерді аламыз.
ағартатын кремдерді ыстық кезде біз бетерімізге пайдалану арқылы біз өзімізге мына дақты екі есе, үш есе көбейтіп аламыз. Сұрап аламыз дейсіз ғой. Сұрап аламыз. Ол сатып алған ауру дейді. Сатып аламыз. Мынаның дақтың көлемін біз екі есе, үш есеге көтеріп аламыз. Дақты ағарту крем арқылы кетіре алмаймыз. Кетіре аламыз, бірақ уақытында оны күз және қыс айларында ғана жасау керек. Ал егер жаз, көктем айында біз ағартатын дүниелерді пайдалансақ, біздің теріміздегі меланоциттер түнімен крем жағылған кезде, таңертең дұрыс SPF крем жақпай бір 5 минутқа далаға шыққан кезде біздің теріміз күйіп қалады былайша айтқанда. Міне, терінің слойлары ол біз білетін, сіздер білетін үлкен үш слойға бөлінеді, иә? Ол бірінші слой эпидермис, иә? Эпидермис. Екінші слой ол дерма. Дерма, нағыз тері деп аталады. Үшінші тері ол гиподерма, ол май қабаты. Иә? Осы эпидермис қабатында, ең бірінші беткей қабатта, ароговевший өлі клеткалар болатын қабатта, бізде мынау меланоцит деген клетка осы жерде орналасады. Міне, осы меланоцит клеткалары біздегі сыртқы ортаға өте сезімтал болып келеді. Біз қандай да бір қатты стресс алсақ та, қатты бір травма алсақ та, бізде дақ қалып қоюы осыған байланысты. Травмалардан жаңа, психологиялық травмалардан да дақ қалып болады. Иә, болады. Өйткені меланоцит клеткасы ол стресске неустойчивый дейді, төзімсіз. Стресс, қатты стресс алған кісілерде, азып тозып кеткен кісілерде байқасаңыздар, бетінде пигмент болатыны да сол себептен. Иә, әйел адамдар да енді жүкті кезде қиын алады, ол көбінесе уайымда айды. Түсіндіңіз ба? Иә, енді сондықтан осындай механизм действиесі осы. Сондықтан көп пациенттеріме айтарым, көрермендерге айтарым, қарайдыңыз ба? Пока күте тұрыңыз. Көкте, күзді, қысты күтіңіз. Содан кейін барып ағартатын дүниелерді пайдаланыңыз. Енді осы жайлы мен кішкене кремдерге де тоқталып кетемін. Әрине, мінекей шеберханаға өтейік. Сонымен Жанна ханым, көрермендеріңіз бар бізде. Шығармашылық топтан да дәл осы кремді қажет ететін адамдар бар, жігіттер. Соған лайфхак болсын. Әрине, бізде ағартатын заттардың ішінде өте көп кездесетін ол қышқылдықтар. Біз қышқылдықтарды жақсы көреміз. Не үшін? Қышқылдық жаққан бет ол жылтырап тұрады. Әр сияние дейді ғой, бетте өмірі жылтырап жүреді. Сол беттер, мысалға, осы қазір жаз айында егер біз қышқылдықпен ағартатын болсақ, бетіміздің жаңағы айтып өткен эпителиальды слойды біз күйдіреміз. Күйдірген бет ары қарай пигментацияға жол ашады. Бейін болады, иә? Иә, бейін болады. Сондықтан құрамында қышқылы бар. Арбутин, гликоль қышқылы, азалаиновай қышқылы, миндаль қышқылы бар заттарды мүлде пайдаланбаймыз жаз айында. Жаз айында. Жаз көктем айында. Және де қышқылдың енді көбінесе орыс тілінде танып жатамыз ба? Иә. Орыс тілінде жоқ, кислота. Мысалы, кез келген кислота түрінде қышқылдың түрі өте көп. Әрине, оның крем алар кезде сіз міндетті түрде құрамына қарай біліңіз. Әрине, қышқыл дегенде гиалурон қышқылын жоққа шығармаймыз. Гиалурон қышқылы 12 ай бойы пайдалануға мүмкіндік беретін қышқылдықтар. Өйткені ол гиалурон қышқылы тек ылғалдыққа жауап береді. Ал басқа қышқылдықтар, мысалға, витамин С, витаминдік құрамға келетін болсақ, олар дегеніміз біздің тек ағартатын болғандықтан, ағартатын кремдерді біз жазда ыстық кезде пайдаланбаймыз. Осы гиалурон қышқылы. Бұл гиалурон қышқылы емес, бұл қышқылдық ағартатын брайдинг деп аталады. Өте қышқыл екен. Қышқыл, дәмі өте қышқыл болады, иісі қышқыл болады, және жаңағы дәмде кішкене қышқылдық болып келеді. Және де тағы бір оның барлығы ше, Жанна ханым, тек қыздарға ма? Әлде жоқ, ер кісілерде де пигментпен зардап шегеді. Өйткені қазіргі таңда көбінесе қабылдау жасаймыз ғой, сол кезде ер кісілер мен әйел кісі қазір тең келе жатыр. Өйткені бет ол сіздің айнаңыз. Мен ойымша кез келген ер адамда, қыз балада бет күтімін сақтау керек. Бет бояуға дейінгі бет күтімін сақтау керек. Ер мен әйелдің айырмашылығы, ер боянбайды, әйел боянады. Мен енді өзіммен жолық бағасын білмеймін да бұл мәселе. Дәл солай болады. Тағы бір ең бір айтып кетерім, енді не жағамызды сұрайды ғой жаңағы. Қарайып бара жатырмын, күнде деген қатты болып тұр. Енді мына кісі жақпа деп айтты, ары қарай не қимылдаймын? Әлбетте, түнде крем жағу керек. Тек түнде
қалыпқа келтіретін кремдер пайдаланыңыз. Легкая эмульсия дейді. Женгіл, жаңағы гиалурон қышқылдық, женгіл эмульсиялық. Жанықын. Бетті қалыпқа келтіретін кремдер, эпидермальды фактор роста бар кремдерді түнде жағамыз, міндетті түрде, және күндіз өте жақсы қорғанышта SPF фильтр жағамыз. Бәсен, үй осы тұрға айтпай жатырмыз деп. SPF фильтр дегеніміз, таңертең тұрғаннан біз далаға шықпасақ та, міне, мынау осы студияның өзінде қанша лампа бар, я? Осы лампаларды сіздер өздеріңіздің теріңізге сіңіре отыра, сіздің теріңіз мынау лучтардан, я? Мынау сәулелердің өзі сіздің теріңізге пигмент шақырады. Сондықтан далаға мен шықпаймын деп компьютердің алдында отсаңызда, осындай студияда жұмыс жасаңызда, SPF фильтр жағу ол міндетті түрде. Я, осыған қарамастан құрметті көрермен, Оян таң хабар сіздер үшін жұмыс істейді. Уақыт тығыз қалыпты, сонда қалғандарында қысқан сұқ айтып. Жәрине, бұл жерде тек қана қышқылдықтар, жаңа айтып өткен қышқылдықтарым әр кремде әр түрлі дозада болады. Сондықтан бұл жерде кремді қолдануға әзірге болмайды. Тек қана жеңіл кремдерді қолданып, және SPF фильтрмен пайдалануға мен кеңес береді. Иә, және де SPF-ті түнде жағуға болмайды. SPF-ті мүлде түнде жағуға болмайды. Түнде міндетті түрде арнайы гелдермен бетті жуып жату керек. Өйткені SPF фильтрі ол біздің терімізге түнде токсичны әсер береді. Токсикалық әсер береді. Кер әсерін береді. Ал кер әсерін берген кезде біздің қартаю процесіміз жоғарылайтын болады. Дақ туралы, жалпы бет күтімі туралы керемет толықтай профессионалдық деңгейде сіз бізге жаңа ақпарат бердіңіз. Рахмет, Жанна ханым, әр қаншаңғыдай жоғары деңгейде. Әр қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, әжем айтушы еді, тұр-тұрдан хабар келсе, ұйқыдан маза қаша деп. Сол сияқты құрметті көрермен, тұрыңыздар, Оян таңғы хабармен бірге ояныңыздар өткені. Қызықты қонақтар, танымды ақпараттар. Және ерекше көңіл күй сіздерге ұсынамыз. Біз сіздерді оята алдық деген ойдамыз. Олай болса, ертеңге дейін, келесі аптаға дейін оянда хабарды қосамыз. Сау болыңыздар, жақсылап демалыңыздар. Оян.